достар барлықтарыңызға сәлем сіздермен бірге мен ажок Кензев. және бүгін біздің шығаратын ә, практикалық есептеріміз ол перпендикуляр және көлбеу деген оныншы сыныптың тақырыбына арналған иә бізде бірінші есепте сүйір бұрышты 30 градустық дейді а сүйір бұрышты 30 градус тік бұрышты үшбұрышқа сырттай сысылған дөңгелек ә, жалпы енді осы есептен бастап біз ана геоджебраға қарап отырайық иә ә, өзіміздің который программамыз бар ғой деп аталатын сонымен бірге параллельно түсіндіріп отыратын боламын ә, дөңгелектің центрінен оның жазықтығына дейді ұзындығы алтыға тең перпендикуляр жүргізген дейді ә, осы тік бұрышты үш бұрыш болыпты бізде до этого ну мында жай четтежын сызып көрсетейік бүйтіп тік бұрыштыны біз былай сызатынбыз иә осыған сырттай шеңбер салған дейді бүйтіп ол бізде центрі гипотюнзаның жартысына жатады деп айтып едік қой Ә, жазықтыққа дейді біз мына мынаған мұн бүйтіп төбесіе түсірсем дұрыс көрінбей қалады негізі былай жазықтықта түсін асыздер ма мына оң жақта скрин тұр бірақ осы жерде жақсы нормально көрсетілген олай болса джо жобраға көшіп соны бір қарап жүрейік иә достар қараңыздар біздердегіне сохранить не істейміз бұны бәрібір кеттік мына джео жобрадағы ә, өзіміздің рисуногімізға қарайық бізде айтылған еді достар мына тік бұрышты үшбұрыш болған былай басында бүйтіп осылай бұрышты үшбұрыш болған иә сол тік бұрышты үшбұрышқа осылай сырттай шеңбер салған бүйтіп иә түсініп отырмыз ба сырттай шеңбер салған сол шеңбердің шим... центрі бізде мына гипотенуза бар ғой мына бір көк қараңыздар гипотенузаның ортасы арқылы болады центрі соның центрінен осы үшбұрыш жазықтығына мына үшбұрыш деген бейті, бейтіп, дейді, ә, осы, үшіға, мына жазықтықына бір перпендикуляр көтеріп осыдан бүйтіп бір бүтіп биіктік көтерген ғой бүйтіп сол биіктік дейді жазықтықның ұзындығы алтыға тең осы биіктіктің ұзындығы алтыға тең дейді мына биіктіктің ұзындығы алтыға тең екен үшбұрыштың жазықтығынан тыс жатқан перпендикулярдың ну осы перпендикулярдың ұшы мына жер ғой иә мына осы жер осы жерден дейді үлкен катетке дейінгі қараңыздар біз көріп тұрмыз что мына сол жақтағы катет кіші оң жақтағы катет үлкен екенін көріп тұрмыз иә сол үлкен катетке дейін осы оң жақтағы үлкен катетке дейін арағашытық есептеген бүйтіп арақашықтық әрқашанда тоқсанмен түседі достар мына жер тоқсан болады былай мынаның ар жағы да былай тоқсан болады ара арашқтық он дейді үшбұрыштың гипотенузасын табу керек гипотенузаны табу керек бізге мынаны табу керек астындағы біз мына арақашықтық он екенін білеміз былай биіктік алтыға тең былай арағаштық катетке дейін онға тең онның квадратынан алтының квадратын азайтамыз сонда мына жері кейін сегіз болады достар солай емес па қазір көресіздер соны олай болса біз презентацияға қайтып ауысайық иә біз жазған болатынбыз что ә, давайте мынаның бәрі с бұрышы болсын иә мына тоқсан с бұрышы а мынау б ну б қабырғасы а қабырғасы мына а нүктесі б нүктесі и төбеде какой то бір с деген нүкте болсын иә yeah? сиыр бұрыш отыз дейді мына жер бізде отызға тең екен енді қараңыз үлкені мына жер алпыс болады ғой просто үлкен катет деген үлкен ғаршатады, ғаршатады ол үлкен бұрышқа қарсы жатады алпысқа қарсы жатады ол түсінесіздер ма логикасын енді айтқан үшбұрыш жазықтығына ұзындығы дейді мінекей мына с деген нүктеден үшбұрыш жазықтығына бүйтіп перпендикуляр түсірген ғой бүйтіп былай тоқсан бәрібір иә осының ұзындығы алты дейді мына жер о болсын с о тең алты деп жазып қояйық үшбұрыштың жазықтығынан тыс жатқан перпендикулярдың ұшынан осы s нүктесінен үлкен катетке дейін бүйтіп тоже түсірген бүйтіп биіктік үлкен катетке дейін ше и ол бізде онға тең дейді мына жер аш болсын SH аш тең онға үшбұрыштың гипотенузасын сұрап тұр а тең сұрақ енді біз не істей аламыз үшбұрыш с аш ға қараңыздар который менмына штрихтап жатқаны үлкен уже тігінен тұрған үшбұрыш қой бұл иә yeah? осы жерде Ашо дегеніміз түбір асты дегені ашо деген мына астындағы катет қой мынау иә өйткені с аш о деген былай тікбұрышты үшбұрыш болып тұр ғой өйткені бұл сол катетіміз ашо катетіміз ол түбір асты Аштың ә, квадраты алынған с Оның квадраты солай емес па сонда бізде түбір асты онның квадраты алу алтының квадраты болады сонда ашо дегеніміз 10-ның квадраты бізде 100 емес па? 6-ның квадраты 36. 100-ден 36-ны айтамыз 64. Одан 8 деген сан шығады. Демек, табанымыз 8 деген сөз. Иә? Енді мен алып тасайық. Бұл бізге қатты керек емес. Енді, достар, 3 перпендикуляр туралы теорема дейтін бар. Мысалы, мына SH кесіндісі арағаштық қой. То есть, S нүктесінен үлкен катетке дейін қарағаштық. Арағаштық арағаштан 90 мен түсетіп бұлай. Бер жағда 90. 2 90 болса, онда астында сегіз деген ұзындығымен оаш OH кесіндісі қосып тұр ғой ол жерде 90 болады деген сөз былай 90 тоқсанмен болады сонда ао дегеніміз үшбұрыш аоаш ол бізде тік бұрышты тік бұрышты бұрышты ао о, жерде алып тұр. Икен, ол жерде гипотенуза болып тұр өйткені ол тоқсанға қарсы шатұр ғой АО деген ао гипотенуза Ал 30 градус туралы теореманы еске түсіреміз. 30 градус туралы теорема. Сонда 30 градусқа қарсы жатқан мына 8 болса, онда АО гипотенузасы 2 есе ғой, ол 16 болады. 16. Онда оның ар жағы да 16 болады. Өйткені сыртта айтылған шеңбердің центрі гипотенузаның ортасын жатады, екі жағын қақ бөліп жатады. Сонда АБ дегеніміз ол 2 есе теренген АО. Сонда 32 болады мыа ну, а орына қоямыз он алтыны еккге көбетеміз отыз бірінші есеп шықты енді екінші есепке кеттік аб тік бұрышты үшбұрышының катеттері 15 бес және жиырма дейді тік бұрышты үшбұрыш бар екен оның катеттері 15 бес және жиырма давайте мына жерде с дик. а дик и б дик. ас бізде 15 болсын ас 15. бес бс бізде жиырмаға тең сосын с д перпендикуляр жүргізген дейді мына с нүктесінен дейді с д дейтін бүйтіп бе, бір тоқсанмен перпендикуляр жүргізген с д бізде отыз беске тең дейді д нүктесінен аб б дейінгі қашықтық қашықтық десе мына гипотенузаға дейін гипотинзага бұлай былай тоқсанмен түсірген ғой бүйтіп онда мына жерде тоқсан болады иә былай да тоқсан болып түседі солай емес па қараңыздар джеджебрадан бір айналып қарап жүрейік енді екінші ашып жіберйін мен қарайық жігіттер қыздар бізде мынандай басында тік бұрышты үшбұрыш болған былай тік бұрышты үшбұрыш болған мінекей үш үшбұрыш осы тік бұрышты үшбұрышқа осы тік бұрышты үшбұрышқа мен сырттай шеңбер салып қойыппын мм hmm. ну сенбе са, салмай ақ қойсаңыздар да болады хорошо мінекей мына тік бұрыш бар ғой с деген содан с дан мінекей мына ір с нүктесінен бүйтіп перпендикуляр көтерген с д деген д перпендикулярынан бүйтіп қабырғаға дейін араштық түсірген оған ол тоқсанмен түседі то есть видите мына бір қоңыр нүктеміз бүйтіп тоқсанмен түседі бүйтіп оған әрқашанда тоқсанмен түседі жаттап алыңыздар енді бізге нені тап деп тұр өзі а б дейінгі д нүктесінен мінекей мына төбеде тұрған д нүктесі бар ғой и аб ға дейінгі ара аштық сұрап тұр енді неге көшейік презентациямызға бізде бүтеді мына жерде бір аш нүктесінің қиылысын иә бізге сол д нүктесінен аб ға дейінгі қашықтық сол д да ашты сұрап тұр мына дашты сұрап тұр олар дашты да қалай табамыз даш тең сұрақ деп қояйық так да, қарапайым пифагор мына да, жерде дұрыс салмай қалды алып жиырма мына с бізде отыз беске тең дейді он бес және жиырма болса онда біз а бны тауып алсақ болады иә а деген түбір асты а квадрат қосылған б квадрат солай емес па түбір асты ац деген ол 15 бц деген ол 20 15 тің квадраты 225 қой 20 нікі 400 сонда түбір асты 625 қосатын осақ одан 25 шығады демек мәже 25 деген сөз қараңызда мен мұнда қоңыр үш бұрыштыр ғой мұнау қоңыр үш бұрышты бекер салып қойған жоқпын үш бұрышты жалпы өзі д табу үшін біз түбір асты иә дшты табу үшін арақаштықты біз д квадратқа қосуымыз керек с квадратты dc ны хорошо білемін ол 39 тоғыз екенін а мынау белгісіз ғой с аш деген ол мына тік бұрышты үшбұрыштың биіктігі болып тұр ғой естеріңізде ма тік бұрышты үшбұрыштың биіктігі ол аш деп қояйық саш дегеніміз ол тік бұрышты үшбұрыштың биіктігі оның өзінің формасы бар ғой а б бөресі дейтін а деген екі катет 15 пен 20 деген Сонда 15 көйтілген 20 бөлінген гипотенуза 25. Сонда ЦАшымыз бізде номинал қысқарады оға. 3, мұнда 5, 5 пен 20 қысқарады. 4, 3-4 көйтеміз 12. Сонда мұна асты бізде тік бұрш-түш бұрштың Ол бізде 12 теген санды береді. 12 мүнчер. Сөй, демек дағашты тау берсек болады. Дағаш дегеніміз түбір асты. ДЦ-ның орнамен 35-тің квадраты деймін қосылған 12 екінің квадраты отыз бестікі бізде төрт жүң он екі жиырма бес он екінікі жүз қырық төрт сонда ия отыз жеті шығады екен жауаппен сәйкес келді бұл жерде қараңыздар мына жерде чертеж дайын тұр иә біз чертежсіз қалай шығарамыз өзі допустим сіздер оқисыздар ғой бүйтіп с ды перпендикуляры жүргізген ынандай жазықтық дейтін сөздерді көрдіңіздер ма значит уже үшбұрышты сіздер былай саласыздар былай былай салу керек үшбұрышты типа мен мына жерді тоқсан деп қоямын и биіктік көтерсе былай көтереміз бүтіп тоқсаннан потом сіздер осы жерден бүйтіп биіктік түсіресіздер қабырғаға дейін оны былай қосасыздар өйткені сіздерде дәптер ғой өйткені а ц б деп а онда давайте келесі есептен бастап бірінші мен өзім ә, мынадай чертежсіз қалай сызушы едім соны көрсетемін потом барып мына скринге қарай саламыз қараңыздар үшінші сеп дөңгелектің центрінен оның жазықтығына оды перпендикуляр жүргізген дейді жазықтық деген сөзді көрдік демек дөңгелекті былай эллипс сияқты қылып саламыз ну типа шетінен қарап жатырмын деп ойлаймыз төбесінен қарасаң осындай болады хорошо дөңгелектің центрінен бір перпендикуляр жүргізген бүйтіп мынау центр о бысы перпендикуляр о д да дейді егер перпендикулярдың ұзындығы а ға тең дейді мына перпендикулярдың ұзындығы аға тең екен ал дөңгелектің ауданы ске тең екен мына ну, с дегеніміз дөңгелектің ауданы ну, пи р квадрат қой осы перпендикулярдың д ұшынан дейді мінекей мына д деген ұшынан шеңбер бойындағы нүктелерге дейін ну шеңбердің бойынан бір нүктеге дейін любой Бі бір а деп қояйық ну сол д ны сұрап тұр демек былай қосатын болсақ мына перпендикуляр тоқсан ғой а мынау радиус а мен радиусты значит через ауданын өрнектеу керекпін деген сөз ғой иә ну бізге мынаны сұрап тұр просто енді өшіре салайық өзіміздің черчерзді толтырайық иә центр біздегі о болатын шеңбер содан бүйтіп биіктік көтерген дейді Оды деген енді одының ның ұзындығы а дейді Шембердің ауданы с с дегеніміз ол пир квадрат мына жер ғой радиус деген ол енді д нүктесінен шеңбердегі любой бір нүктені алған шеңбердің бойынан а деп соған дейінгі арашты сұрап отыр олар Икс депші ны табу керек оны қалай бізде жауапта р болмау керек өйткені рді берген жоқ қой значит не берді солармен болу керек с бойынша және де а бойынша болу керек онда біз бетейік П р квадрат бар ғой осы жерден р квадратты табайық ол бізде с бөлінген пи сонда р тең болады түбір асты с бөлінген пи болмай ма иә yeah? біз радиусты тауып алдық сонда x ті табатын болсам Нару, да бар ғой ол тең болады түбір асты о квадратқа қосамын о а квадратты сонда д а тең болады түбір асты о д деген ол а ғой а квадрат қосылған о а деген ол р р квадратты қосамыз ал р квадрат неге тең р квадрат ол с бөлун пиге тең демек а квадрат қосылған s бөлінген пи жауаппен шықты ну просто жауапта орындары ауысып тұр мынау қосындының орнын ауыстырғанмен қосылғыштардың орнын ауыстырғанмен қосынды өзгермейді ғой төртінші есепке кеттік достар төртінші есепте бізде не дейді жазықтық берілген дейді кеңістіктің белгілі бір нүктесінен осы жазықтыққа дейді какой то бір жазықтық берген мен жазықтықты былай салушы едім дәптерде допустим параллелограмм салып қоямыз плоскость деп ойлаймыз мынаны белгілі бір нүкте дейді мына жерден бір а деп нүкте алайық хорошо осы жазықтыққа ұзындықтары 20 және 15 болатын екі көлбеу жүргізген бір көлбеу былай жиырма болады көлбеу деген бүйтіп под углом кетеді а деген и екінші бір көлбеу жүргізген бүйтіп 15 бес болатын мына с болсын олардың біріншісінің жазықтыққа проекциясы мынау көлбеу болса оның проекция деген көлеңкесі ғой көлеңкесі былай болады иә оның көлеңкесі тоқсанмен түсіріп қою керек қой бүйтіп ма бүйтіп нүктесі деп қояйық он алтыға тең допустим он алты екіншісінің проекциясын табу керек мына жерді табу керек бізге ну икс деп қояық сіздер осылай шығарсаңыздар болады хорошо мен мынаны жазып алайын тоже так мінекей а нүктесі жазықтықтың бас басқа бір бөлігінде жатқан сөйтіп мында б ға және де мына жердегі с ға екі көлбе жүргізген біреуі давайте давайте біз мына сол жағын жиырма деп алдық қой жаңа соны жиырмамен кете берейік мына жер жиырма мына жер он алты болсын он бес болсы жиырма және он бес болатын екі көлбе жүргізген иә біреуінің проекциясы дейді проекция деген сөз оның көлеңкесі ғой мен мысалы көлбеу былай болса иә допустим мына жазықтық жазықтыққа жетіп жатқан жоқ төбесінде былай сызық болып тұр оның көлеңкесі былай түседі ну как свет жақсақ төбесінен как көлеңкесі деп түсінсек болады ғой он алтыға тең екіншісінің көлеңкесін табу керек мына жердегі иксті сұрап отыр олар оо болсын мен бірінші а оны тауып алсам болады ғой иә yeah, үшбұрыш а бға ға қараңыздар ао дегеніміз ол түбір асты аб квадраттан азайтамыз б квадратты сонда абы деген ол жалпы қанша өзі жиырма ғой жиырманың квадраты азайтылған он алтының квадраты төрт жүзден екі ә, жүзде сақ ә, жүз қырық одан он екі шығады сонда мына жер он екіге тең екен енді оң жақтағы үшбұрышқа қараңыздар оң жақтағы үшбұрышта үшбұрыш шүпірш а о деп қояйық Отсы, ә, который иксіміз біздің тең болады түбір асты квадратын, а квадратынан азайтасыздар а о ның квадратын неге өйткені мына жер тоқсан ал тоқсанға қаршы жатқан он бес ол гипотенуза ғой тең болады түбір асты он квадраты алынған он екінің квадраты он бес деген ол жалпы екі жүз емес қой или үш төрт бес деген бар да помните үш төрт бес біздің үш төрт и бес бесті түшке көбейткен 4 түшке көбейткен 3 түшке көбейтесіздер тоғыз бола салады ну екі жүз бестен мысалы мен жүз қырық төртті да сексен бір одан тоғыз шығады по любому и жауаппен ол сәйкес хорошо келесіне кеттік кеңістіктің белгілі бір нүктесінен дейді осы жазықтыққа алтыға тең перпендикуляр какой то бір нүкте оны мен сызып көрсетейінн ғой сперва қараңыздар мынау біздің жазықтық иә да? и вообще мына 3D ғой в общем кеңістікте жүрміз бір нүктесі болсын а нүктесі болсын жазықтыққа алтыға тең перпендикуляр жүргізгенбіз мына аоның ұзындығы алты ол перпендикуляр тоқсанмен түседі және ұзындығы тоғыз болатын көлбеу көлбеу бүйтіп под углом кетеді бүйтіп хорошо бүйтіп қосып қояйық к нүктесі болсын бұл көлбеудің ұзындығы тоғызға тең көлбеуге түсірілген көлбеуге түскен проекциясын табу керек осы перпендикуляр деген осы ао ғой ғы. ао ның мына гипотенузаға түскен проекциясын табу керек тоқсан түсіреміз да онда ол мына жер ғана болады аш қана болады ол жер просто біздерде помните когда біз когда ә... біз бүйтіп мысалы мына а б мынау с болғанда бүйтіп тоқсанмен түсіреші едік қой бүйтіп бі? иә солай емес па достар көлеңкесі икс және де игрек болушы еді бірақ бізде мына жер тоқсан болатын иә сол бізде 90 ол мына жерде тұр ғой то есть а мен б былай төңкеріліп тұр ғой оның көлеңкелері ікс пен игрек болып тұр ғой былай и мынау жалпы былай с болып тұр мен біз біз, біз просто бүйтіп ә, үшбұрышты іп жатқызып салушы едік қой иә сол кезде бізде проекцияның формалары бар еді ғой а квадрат тең икс көбейтілген ц деген б квадрат тең игрек көбейтілген с деген иә мынау аш болса h тең болады а б бөлу с немесе h квадрат тең болады иx игрек осылай формулалар шығушы еді ғой бізде естеріңізде болса біз соған қоямыз қараңыздар алтыға тең перпендикуляр біздің жаңағы ао деген перпендикулярымыз сол алтыға тең дейді мына жерге алты деп жазып қоямыз және ұзындығы тоғызға тең көлбеу а деген біздегі көлбеу көлбеудің ұзындығы тоғыз демек мына гипотенза ол как с деген тоғыз Ә, бізге мына ит сұрап тұр мына перпендикулярдың мына оң жақтағы гипотензузаға түскен көлеңкесін сұрап, сұрап тұр ғой сол жер мына жерді ғана сұрап тұр осы жер сұрап тұр ааш деп қояйық мынаны аш дегеніміз аш деген ол бізде ао перпендикулярдың а көлбеудегі немесе гипотенузадағы көлбеу дегі проекциясы Сәзі. ал ашбы деген ашбы деген который ар жағы hb ол бізде ob катеттің катеттің абы көлбеудегі көлбеудегі проекциясы дополнительно да сонда қараңыздар hmm. оның проекциясы игрек болып ә, тұр ғой или давайте аш деп жазайық иа мына жалпы аш қой былай сонда біздегі аш деп жатқанымыз ол мына мына жер болып тұр иә ол проекциясы бізде а деген деген ао деген ол жалпы катет қой ао квадрат тең болады оның көлеңкесі аш и бүкіл гипотенуза а б деген бізде алтыға тең алтының квадраты аш деген оның көлеңкесі y иә yeah? бүкіл гипотенуза бізде тоғыз емес па көбейту тоғыз сонда игрек болады отыз алты бөлінген тоғыз сонда төрт деген сан шығады просто сіздер достар мен түсіндіргім келіп жатқаны бұл жерде допустим тік тікбұрышты үшбұрыш осындай болса иә yeah? бүйтіп биіктік түсіретін болсақ онда мынаның көлеңкесі мына қызыл бояп жатырмын ғой қызылмен бояп жатырмын ғой соның көлеңкесі мына жерде болады да ғой былай түсініп ма ал мына жасылмен бояп жатқанымның көлеңкесі жасылдың көлеңкесі ол мына көк болады ғой мына жер болады ғой оның көлеңкесі просто тігінен салсақ өзімізге қиын да мен сондықтан жатқызып саламын типа а ның көлеңкесі икс екенін білу үшін допустим жасылды алайық б ның көлеңкесі игрик екенін білу үшін мен сондықтан тігінен саламын чтобы бізге жеңіл болу үшін түсініп отсыздар ма келесіне кеттік тең қабырғалы үшбұрыш дейді қабырғалары үшке тең дейді хорошо бізде тең қабырғалы үшбұрыш берген екен жазықтық болғандықтан үшбұрышты бүйтіп саламыз осылай осылай саламыз жаттап алыңыздар үшбұрышты осылай саламыз тең қабырғалы ну үштен екен каждый қабырғасы үш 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 енді әр төбесінен дейді бүкіл төбеден бірдей қашықта жататын бір нүкте бар екен мына төбеден де мына төбеден де и мына төбеден де бірдей қашықта жататын бір нүкте бар екен и әр төбеден екі деген қаштыр жазады екен ол оны қалай сызамыз қараңыздар джео жобраға кеттік бізде бұл алтыншы есеп иә открывать етіп алайық та алты бізде міне мынау ғой қараңыздар басында былай үшбұрыш болды бүйтіп тең қабырғалы осындай үшбұрыш болды солай емес па осындай тең қабырғалы үшбұрыш болды и үшбұрыш жазықтығы мінекей астында жатыр ғой көкпен көкпен жатыр ғой сол үшбұрыш жазықтығынан бір басқа жерден мінекей мына жерден бір нүкте алдық сол нүкте бүкіл төбеден бірдей қашықта дейді төбелерден бірдей қашықта егер төбелерден бірдей қашықта болатын болса онда осы қашықтық бар ғой мінекей который мына көлбеу соның проекциясы сырттай сылған шеңбердің радиусы болады неге неге именно сырттай сылған өйткені қараңыздар допустим мына сызық ол мына кесіндіге тең ол мына кесіндіге тең демек табандар да тең болу керек қой табанда кесінділер мыналар мына кесінді сосын былай айналдырсақ ол мына кесіндіге тең болу керек ал өзара тең болатын бізде радиустар емес па өйткені мына о деген центрді қай ұшымен да үшбұрыштың бірде арашқтық бермей ма ол түсінасіздер ма былай қоссақ та ол ерді береді вот бұдан кейін жаттап алыңыздар егер төбелерден бірдей қашықтық жататын болса төбелерден бірдей аша жазатын болса онда біздің нүкте іштей сылған шеңбердің центрінің үстінде жатыр ғой бүйтіп сонымен тұспа тұс келеді хорошо так олай болса қайттан презентациямызға ауысайық жаттап егер төбелерден бірдей ашта жатса демек астындағы мына сызықтар бар ғой осылардың көлеңкелері бар ғой мінекей мынау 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 осы то мынаның көлеңкесі ол мынау мынаның көлеңкесі ол мынау иә осы көлеңкелері сырттай салыған жее радиусы болады демек мынау r r и r р қабырғалары үшке тең дейді үш үш мынаның ар жағы да үш қой короче а тең үш деп жазып қояйық егер төбесінен қашықтығы мына жер екі дейді допустим бір s деген нүкте алайық иә мынау а б ц үшбұрышы болсын а б и c деген үшбұрыш болсын центріміз бізде O ә, о нүктесі болсын с ц дегеніміз ол бізде екі тең ну то есть әр төбесінен екі деген қашты жатыр ғой ол ә, нүктедің осы с тің дейді жазықтыққа дейін который үшбұрышқа дейінгі қашықтығын сұрап отыр ғой с оны сұрап отыр бізде былай с тең сұрақ фк фк былай сонда біз не істейміз қазір бізге осы с табу үшін мына бір үшбұрышқа қараңыздар бізде оның гипотенузасы белгілі радиусын ғана білмейміз демек радиусын табамыз ол а түбір асты үш бөлу үш қой демек а ның орнына үшті қоямыз үш түбірасты үш бөлу үш сондадан түбір үш қалады сонда мына радиусымыз дегеніміз радиус дегеніміз ол түбір асты үш Насызап, екен мына жер мына сызық ол түбір асты үш екен онда мына жерде де түбір асты үш болады иә а да түбір асты үш б да түбір асты үш болады иә енді үшбұрыш с о с ға қарайық so ның so тең болады түбір асты деген гипотезаның квадратынан отсы деген катеттің квадратын азайту керек сонда ол түбір асты мынау бізде екі ғой екінің квадраты төрт азайтылған мынау бізде түбір асты үш деген ол отсыға тең еще сонда төрттен мына квадрат пен кетіп қалады ғой төрттен бір қалады жауабы бір екен жауап шықты сонда арағаштық мына жер бірге тең so деген келесіне кеттік белгілі бір нүктеден жастыққа екі көлбеу жүргізген ну короче бізде бір жастық бар ғой и соның үстіне бір нүкте алған бүйтіп а деген нүкте екі көлбеу жүргізген былай бір көлбеу ну нүкте тұр вектор емес қой ол и былай бір көлбеу а б и с олардың әрқайсысы екі дейді мынау да екі мынау да екі олардың арасындағы бұрыш екеуінің арасындағы бұрыш мына жер алпыс екен ал олардың проекциялары мынаның көлеңкесі мынау болуы мүмкін мынаның көлеңкесі мынау болуы мүмкін иә роекцияға бүтіптоқсанмнтүсед о тоқсан тоқсан болса онда мынаның асты да тоқсан болады былай үш перпендикуляр туралы теорема ә, арасы тік монаы жазып қойған как раз осы нүктеден жазтыққа дейін то есть мынаның биіктігін сұрап отыр ғой бізге түсінсыздар ма мына биіктікті сұрап отыр енді өзіміздің мынау бір дайындап қойған четержға көшейік а нүктесі бүйтіп о нүктесінде болсын мына жерде бізде аб деген көлбеу и ац деген көлбеу жүргізген бір көлбеу ә, екеуі де тең ғой екі екіден арасы алпыс онда егер мен бүйтіп былай қосатын болсам иә онда мынау бізде а деген тең бейлі үшбұрыш шықпай ма а б ц тең бүйірлі бүйірлі үшбұрыш қараңыздар мінекей а б ц бүйтіп қосып жатырмын мінекей ну а бізде теңбелі үш бұрыш болады в обще онда тең бер ш бұрыштың табандағы бұрыштар да тең ғой мына жерімен мына жер тең емес па үсті алпыс болса жүз сексеннен алпысты азайтамыз екіге бөлмейміз ба табандағы бұрыштарды табу үшін табандағы бұрыш жүз жиырма болады екіге бөлеміз алпыстан болады значит мына жер алпыс и мына жер тоже алпыс иә бәрі алпыстан болса тең қабырғалы онда бц да екі деген сөз былай иә Ә, енді бізде мынау мен мынау тоже Xx x тан болады неге Өткені, біздің көлбеулеріміз тең болса көлбеулер тең болса онда олардың проекциялары да тең болады екеуінің екі проекциясы да тең болады көлбеулерді өшіріп тастайық бүйтіпіп өшіріп тастайық бүйтіп өшіріп тастаймыз бүйтіп өшіріп тастаймыз демек помните бұрындары тік бұрышты үш-бұрышта да бийтіп тік бұрышты үш бұрыш болып тұр ғой x, x болса мынау x түбір асты екі еді ғой сол икс түбірасты екінің орнында бізде екі тұр ғой сонда x түбірасты екі тең екі дейміз сонда x тең болады екі бөлу түбір екі немесе жай ғана түбірасты екі ғой құтылатын болсақ сонда мына жер түбір екен онда мынау да екі енді а оны қалай бізде мына катет бар уже мына о деген деген үш үшбұрыш а о с ға қараңыздар сол жерде ао дегеніміз ол түбір асты квадраттан азайтамыз о квадратты а деген жалпы екіге тең ну екінің квадраты төрт болады ал от деген жалпы түбір асты екіге тең оның квадраты кейін екі болады да төрттен екіні азарсақ екі қалады ол түбірден шықпайды Жауап шықты келесі Абысыды төрт д квадрат дейді аб деген төртбұрыш бар екен бсд о оның центрі дейді центр деген сөз екі диагональ ғой мына квадрат қой жалпы диагональдарың қисынте о болсын иә давайте мен көрсетейін да иә басында допустим мынау біздің квадрат бірақ параллаграмма сызып жатырмын бірақ квадрат деп ойлаңыздар хорошо а, а б ц д типа иә енді а б деген төртке тең дейді демек қабырғаның квадраттың қабырғасы төртке тең о деген бүйтіп перпендикуляр жүгізіпті үйтп ом бірге тең м аны ны жазыңыз ә, м аны табыңыз дейді м аны табу керек былай табу керек демек біз бірінші а а нет а деген квадраттың диагоналын табамыз оны екіге бөлсек а шықпай ма давайте шығарайық қараңыздар мынау бізде а болды б болды с болды д болды иә о деген оның диагональдарының қиылыс нүктесі а деген төртте де, иә онда барлық қабырғасы төртке тең оның төрт төрттен бүкіл қабырғасы так мынаны біз өшіре тұрамыз былай төрт ом деген мына ом деген перпендикуляр бізде бірге тең енді мына жер бірге тең бізге амді табу, АМ табу керек иә табу керек ма тең сұрақ ма деген мына қызылмен белгілеп қойған мынау сол жерден үшбұрыш жасаймыз өзіміз бүйтіп демек бізге ао табу керек бірінші иә ао дегеніміз ол бүкіл а с жартысы ғой диагональдың жартысы өйткені квадраттың қасиеті диагональға қақ бөлінеді ал а қалай ол төрт түбір екі бола салады помните бейді? тік бұрышты үшбұрышта а нет квадратта а а болса диагональ а түбір екі еді ғой төрт түбірасты екі ал сонда ао дегеніміз ол төрт түбірасты екіні екіге бөлеміз сонда екі, екі болады сонда мына жер екі екі енді үшбұрыш а о мге кере қараңыздар ма квадрат MA а тең болады түбір асты берейік сразу ао квадратқа қосамыз мо квадрат өйткені MA деген мынау ма деген ол гипотенуза өйткені мына жер тоқсан ғой сонда бізде қалай болады ао деген екі түбір асты екі типа екі түбір асты квадраты қосылған мо деген бір бірдің квадраты төрт төрт екі сегіз қосу бір тоғыз одан бізде үш деген сан шығады жауабы үш тоғызыншы есепте де бізде бүйтеді Абытсы тең бейлі үш бұршының дейді бүйір қабырғасы 15. бес қараңыздар Ну жазықтық қой тең үш л бұрыш болса, болса да осылай саламыз просто белгілеп қоямыз мына бүйір қабырғаларыншы бүйір қабырғалар он бестен екен он бес ал табаны а дейді ол алтыға тең екен демек мынау б ғой значит оған іштей шеңбер салған мына үшбұрыштың ішіне шеңбер салып қойған бүйтіп о деген центрден биіктік көтерген былай оның ұзындығы екі екен о к деген к нүктесінен үшбұрыш қабырғалары бағана біз төбеге дейін жүргізсек онда оның астындағы мына көлеңкесі иә бо деген ол сырттай сылған болады егер қабырғаға дейін жүргізсек онда оның көлеңкесі мына жері ол іштей сылған болады осы екеуін ажырату керек жаттап төбегі төбеге дейін жүргізсек онда мынаның астындағы проекциясы сырттай сылғандікі болады үлкен рдікі қабырғаға дейін араштық десе іштей сылған болады н давайте осыны мында толтырайық а деген жаңа табан болды мынау бізде б болды иә бұйір қабырғалар он бестен бізде мына жерде бір аш деп жүрейік иә мынау бізде о болсын одан бүйтіп ок деген перпендикуляр тұрғызды иә жаңа бағана шеңбер салған Ә, мынау б д болсын былай мына табаны алтыға тең атсы с демек бізге мына биіктік екіге тең дейді ғой ок деген мына радиусты табу керек чтобы мына кшты табу үшін мына к деген биіктік к деген мына жастықтан тыс жатқан нүктеден қабырғаға дейінгі қашықтықты табу үшін на, бізге радиустың формуасы керек радиус деген екі с бөлінген а қосу б қосу с емес па демек бізге аудан табу керек давайте мен мында теңбейлі үшбұрышты салып алайын бүйтіп он бес он бес и табан алты иә биіктік түсірсек теңбеліде ол үш үштен бөлмей ма демек мына биіктікті тауып алайық биіктік бізде б болып тұр б дегеніміз түбір 15 он бестің квадратынан азайтамыз үштің квадратын сонда екі жүз жиырма бестен азайтамыз тоғызды олар бізде 216 деген санды береді екі деген 36 мен алты ғой отыз алтыдан алты шығады түбірге алты түбір асты алты демек радиус екі еселенген мына ауданды биіктік арқылы ашайық екіден бір аш депші а деген мына табан алты а биіктік осы табанға түскен биіктік мын бд который алты түбір асты алты таптық қой жаңа бөлінген үш қабырғасын қосамыз он беске он бесті қосамыз отыз қосамыз отыз алты алты отыз кетеді екі мен екі кетеді сонда іштей солыған шеңбердің радиусы түбір асты алты екен демек мына жер бізде түбір асты алты иә онда үшбұрыш к қа қараңыздар кох кох таяқшасы дейтін болушы еді ғой сол жерде бізде каш КА дегеніміз ол түбір асты к о ның квадратына қосамыз оаш тың квадратын өйткені ол 90 болса оған қарсы гипотенуза ғой мынау к деген сонда каш КА дегеніміз түбір асты Но КО деген ек екі ғой. 2 квадраты 4 болады. Түбір асты 6 квадраты 6 болады. Сонда түбір асты 10. Жауаппен келді. Келесі. АБСды ромбының жазықтығынан тұш жатқан S нүктесі дейді. Допустим, анда АБСды деген ромб бар екен. Ну, или ромбты біз қалай шатамыз. Қайттан пепендикуляр сияқты. Ай, ой, какой пепендикуляр? Параллограмм сияқты салай ремесі бетіп. АБСды деп жазықтан бір тыс жерде с нүкте жатыр екен оның төбелерінен бірдей қашықта дейді каждый төбесінен бірдей қашықта жатыр төбелерінен болса онда ол сырттай салған деген сөз ғой ал біз ромбқа сырттай сала алмаймыз ғой ромбқа сырттай салу үшін да ол квадратқа айналып кету керек қой өйткені біз квадратқа сырттай сала аламыз түсініп отырсыздар ма демек мына радиус ол сырттай салған шеңбердің радиусы болып тұр ғой мыналар өйткені төбелерінен деп айтқан екен ну давайте онда, онда мына өзіміздің чертежді жалғастыра берейік сонда абц ром емес а квадрат деп қарастырамыз ғой мында о нүктесінде қиылыссын диагональдары бірақ квадраттың диагональдары тоқсанмен қиылыспайд ма өзара иә бүйтіп ә, д бізде сегіз дейді сегіз болса олар диагоналар қақ бөлінеді ғой төрт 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 тоже диагональдары тең квадраттың еще а б ауданын табыңыз дейді қараңыздар төрт төрт болса или мынаны алайық қараңыздар төрт төрт болса онда мына төрт түбір асты екі емес па өйткені как гипотенза ғой ал аудан дегеніміз ол а квадрат өйткені біз квадрат болып кетті ромб емес квадрат болып кетті уже бұл неге квадрат болып кетті өйткені әр төбесінен бірдей а жататын болса демек ол сырттай сылған шеңбердің радиусы болмай ма иә которая оның табаны шы мнаі астышы мына біреу асты, шындау, асты. А, ә, біз ромбқа сала алмаймыз бірақ квадратқа сала аламыз потому что ромб деген қабырғалары тең квадратында да қабырғалары тең сондықтан ол ромбымыз квадратқа айналып кетті сонда төрт түбірас екінің квадраты болады он алтыны екеуейтесі отыз екі болады болды шықты с нүктесінен альфа жазықтығына дейді допустим бір альфа деген жазықтық бар соның басқа бір тыс жерден с деген нүкте алды сб деген көлбе жүргізіпті давайте онда оңға қарай жүргеін өйткені чертчерді оңға қарай жүргізіппіз біз с -Б деген көлбе жүргізген оның альфа жазығындағы проекциясы мына жер ғой ол проекция деген который тоқсанмен түсіру керек бүйтіп а б кесіндісі дейді егер с а бес с он үш онда мына жер он екі болады пифагор бойынша а чертчерж керек болмай қалды эс нүктесінен бүйтіп с, бетіп, с деген көлбе жүргізген SB-ның көлеңкесі, мынау па, жастықта көлеңкесі қызы мен бойыншатқанбыз. Ол бізде AB кесіндісі деді. Егер SA 5-ке тең, SB бізде 13-ке тең болса, 13-тің квадратынан 5-тің квадратын азайтамыз ғой. AB тең болады, түбір асты 13-тің квадратынан азайтамыз 5-тің квадратын. Сонда біз 169-дан азайтамыз 25-ті. Сонда 144. Одан бізде 12 деген сан шықты. Болды, келесі есеп а тең бейлі үшбұрышының бц табаны дейді тең бейлі үш болса да былай саламыз дедік қой бағана иә да? мына тең бейлі б деген табан значит мынау а деген сөз ғой былай табаны 12, екі бүйір қабырғасы он оннан мына а төбесінен бүйтіп ады перпендикулярн тұрғызған ғой өйстіп енді ары қарай өзіміздің ч қарай берейік иә мына табанымыз бц болды мына жер а болды бүйір қабырғаларымыз бізде он оннан он мынаның ар жағы да он иә он табан он екі демек ол алты алтыдан бөлінеді ғой бүйтіп а нүктесі осына ә, а ды деген перпендикуляр жүргізген демек перпендикуляр арқылы өту керек былай а ды а ды алтыға тең дейді хорошо и д нүктесінен б ға дейін дейді мінекей мына бц мынау ғой иә да, бц осы значит былай түсіру керекпіз осығаншы сол кетіріп тастайық мынаны ен қатты бояуп жібердік болды демек біз қазір ашты тауып алсақ болады ғой қараңыздар бүйтіп аш деген бұл тең бел үшбұрыштың биіктігі болып тұр ғой демек аш дегеніміз түбір асты а квадраттан азайтамыз аш квадратты неге азайтамыз өйткені тоқсанға қарсы жатыр ғой а деген гипотенза ғой демек ол түбір асты онның квадратынан азайтамыз алтының квадратын жүзден отыз алтыны азайтсақ отыз алты бізде алпыс төрт одан сегіз шығады табаны сегіз екен сегіз мына тоқсан ғой еще перпендикулярғ алты болса мына жер он болады ғой пифагор үштігі ғой то есть үшті екіге көбейткен алты төртті екіге көбейткен сегіз бесті екіге көбейткен он ғой жауабы келесі нүктеден жазықтыққа ұзындықтары 4 және 8 болатын екі көлбеу ә, давайте ә, чертежін салып жіберейік бүйтіп ә, бір нүктеден екі көлбеу жүргізген біреуі төрт екіншісі бай сегіз олардың жазтықтағы проекциялары дейді бағанағы проекциялары бірдің жетіге дейді X болса мынаның проекциясы жеті икс қой былай жазықтыққа дейін мына жерді сұрап тұр ғой олар аш деп қояйық түсініп отырмыз ғой демек мынау бір а нүктесі болсын мына жер б болсын мына жер с болсын о дегеніміз ну оның проекцияларның қиылысу нүктесі ұзындықтары төрт және сегіз дедік қой проекциялардың қатынасы x, жеті икс ну бірден жетіге ғой ә, нүктеден дейді де а нүктесінен жастыққа дейінгі қашықтық а оны сұрап отыр бізден ао тең сұрақ бірінші ао ны через үшбұрыш тауп алайық бітіп қараңыздар мына қоңыр үшбұрыш тұр ғой сол жағымызда АБО деген АБО үшбұрышына қараңыздар сол жерде ао дегеніміз ол түбір асты он алты алу x квадрат қой өйткені дегеніміз түбір асты а квадрат алу б квадрат солай емес па сонда ао деген ол бізде мына ну, түбір асты он алты минус икс екен енді оң жақтағы көк үшбұрышқа қараңыздар ао ц ол жерде ао дегеніміз ол жердегі ао дегеніміз түбір асты ац квадраттан азайтамыз оц ц квадратты сонда ао дегеніміз алпыс төрт алынған қырық тоғыз к квадрат кейін мына екі ао ны өзара теңестіріп жіберсек болады ғой міне ао и міне ао өзара теңестірсек болады ғой Түбірлерін алып тасап жаза берсек болды өйткен екі жағында түбірдері құрыл квадрат болады квадраттапшы он алты минус x квадрат тең болады алпыс ә, төрт минус қырық тоғыз квадрат сонда қырық тоғыз қырық сегіз ма иә мында бергесе келсе қырық квадрат тең болады мына алпыс төрттен он алтыны азайтып тастаймыз бүйтіп төрттен алтыассақ сегіз бестен тен төрт қырық сегіз екен сонда x квадрат тең бірге сонда x тең бірге сонда мына жер бізде бірге тең екен қараңыздар мына бо деген ол бірге тең екен онда мына аоны тапсақ болады ғой ао дегеніміз ол түбір асты төрттің квадраты өйткені мына тоқсанмен түседі ғой былай он алтыдан бірді азайтамыз ғой сонда түбір асты бес болады вот жауап шықты тік бұрышты үшбұрыштың тік бұрышының төбесі дейді оның жазықтығына ұзындығы бес сантиметр болатын перпендикуляр жүргізген ой ладно сразу жаза берейік үшбұрыш саламыз дедік иә осылай мына жер тік болсын осы жерден мінекей мына тік бұрышынан бүйтіп биіктік көтерген ғой былай бес болатын перпендикуляр көтерілген мына бір с болсын мына бізде бір к болсын иә а мен б болсын мінекеуі осы перпендикулярдың төбесінен дейді гипотенузаның ұштарына дейінгі қаштық мына к деген нүктеден гипотенузаның ұшы екі ұшы бар ғой гипотенузаның б деген ұшы бар және де бүйтіп а деген ұшы бар жазып қойдыпо хорошо екі ұшына дейінгі қашықтық тоғыз және он үш давайте мына арғысы тоғыз болсын бергісі он үш болсын бес он үш болса онда мына пифагор бойынша он екі болса ғой бағана бес он екі он үш деген пифагор үштігі бар жаттап алайық вот мына с б пифагормен табу керек болады пока что үшбұрыштың табу керек бізге а бны сұрап тұр х деп қояйық хорошо давайте мына чечерға да жазып қояйын мен мынаны асында тік бұрышт бұрыш болды с деген содан дан бүйтіп к биіктік көтерді потом мына жер а мына жер б оң жағы тоғыз сол жағы он үш мына биіктік бес мынау он үш мынау болса пифагор бойынша асты он екі болады иә уже бес он екі он жаттап алдық онда с б ны табайық с б дегеніміз түбір асты сексен бір то есть ә, кабы квадратынан k квадратын азайтамыз k c квадратын ал k деген 9 ғой 81 алынған 25 түбірасты 6 26 түбірасты 26 екен мына жер ал енді мына a b гипотенузасын табу үшін a c катетінің квадратына b c катетінің квадратын қосу керек қой a деген түбірасты a квадрат осыған cb квадрат уто есть мына жерді таып енді мынаның квадратына мынаның квадратын қосамыз сонда елу алтыға қосамыз он екінікі жүз қырық сонда бізде түбір 200 екі жүз болады екі жүз деген 100 бен екі ғой жүзден он шығады да он береді он түбір асты жауабы шықты достар енді абц бұрышты үшбұрышының тік бұрышынан дейді типа с деген тік бұрышы бар екен осы тік бұрышынан перпендикуляр жүргізген бүйтіп cm деген cm м бірге тең болса дәл алдыңғы есеп сияқты ғой давайте соныда сразу шешжазерейік мына жер тоқсан мына жер c а мына жер б cm деген перпендикуляр жүргізген оның ұзындығы бірге тең а мен б м үштен дейді үш мына жерде үш а б табыңыз онда мен мына а ны алсам болады ғой үшбұрыш а мге қараңыздар а дегеніміз түбір асты квадратынан азайтамыз квадрат. м квадратын өйткені ам деген бүйтіп мына жер тоқсанмен түсіп тұр ғой былай қарсы бұл гипотенуза ғой бұл сонда амнің үштің квадраты тоғыз алу бір түбір асты сегіз дек мына жер түбір сегіз екен дәл солай мынаны да тапсақ ол да түбір асты сегіз болады өйткені тоғыздан ғой енді помните андай икс x, x болса екі катеті онда мынау икс түбір асты екі ғой демек а дегеніміз ол икс түбір асты екіге тең а икс дегеніміз асты сегіз ғой асты екіге көбейтеміз сонда түбір асты он алты одан төрт деген сан шығады жауабы шықты екі нүктенің жазтықтан қашықтықтары сегіз және жиырма үш дейді демек бір нүкте жазытыққа дейін ол сегіз екен екінші бір нүкте жазықтыққа дейін ол жиырма үш екен деме трапеция шықты ғой тік бұрышты трапеция түсініп отырмыз иа давайте сондықтан черерға кеттік мына жер сегіз мына жер жиырма үш ә, түсірген перпендикулярлардың дейді. мінекей перпендикуляр түсірген мынадан да перпендикуляр түскен солардың арасы жиырма дейді екеуінің арасы мына жер перпендикулярдың арасы жиырма берілген нүктелер давайте мынау а болсын мынау б болсын перпендикулярлары с мен д болсын осы а б ны сұрап тұр ғой олар демек мына тік бұрышты трапецияны жатқызып салсақ а жатқызып қон, тігіне салайық бүйтіп тоқсан тоқсан бұл бізде с мен д болып тұр ғой мынау бізде а мынау бізде б сегіз мына жер жиырма асты жиырма үш бізге мына жерді табу керек демек былай тоже биіктік түсіреміз ғой бұл жерде деген онда мынау да жиырма болады онда мына жерде 8 сегіз болады иә помните жиырма үштен сегізді азайтсақ мына он бес болады М Енді 20-ның квадратына 25-тің квадрат... 15-тің квадратын қосамыз. X дегеніміз түбірасты 20-ның квадраты қосылған 15-тің квадраты. 20-ның ол 400 ғо. 15-тікі 225. Сонда 625, одан 25 деген сан шығады. Бұл жауап шықты. 25. Абы кесіндісінің өзіндіғы 15 дейді. Осы кесіндінің жазықтықтағы проекциясы 12 екіге тең дейді а төменгі ұшының дейді жазықтықтан қашықтығы а төменгі ұшы жоғарғы ұшы десе онда как трапеция сияқты қыып ойлаймыз бүйтіп төменгі ұшының жазықтыққа дейінгі мына арақашықтығы дейді достар бұл 16 алтыға тең дейді а ның ұзындығы он бес мына жалпы он бес екен а бның ұзындығы проекциясы мына жері он екіге тең дейді ну көлеңкесі ғой осының өйткені түзу былай болса оның көлеңкесі осылай ғана түседі ғой короче мен түседі ә, енді б жоғарғы ұшы қандай қашықтықта дейді біздің жазтықтан қандай қашықтықта мына x сұрап отыр қайтадан тік бұрышты трапеция и а б с д болсын мына жер бізде с мен д мен. Ә, с жақта а деген бар мына жақта б деген бар арасы 15, бес он алты биіктік он екі и бізге мына түбін сұрап тұр иә х деп қояйық мына онда бүйтіп тоже биіктікт түсіремін мынауда он алты болады ғой мынау он екі болады иә он бестің квадратынан он екінің квадратын азайтамыз давайте жазып қояйық дегеніміз ол 15 бестің квадраты минус он екінің квадраты екені бай тоқсан ғой гипотенуза он бес деген екі жүз жиырма бес минус жүз қырық төрт екі жүз жиырма бестен азайтсақ сексен бір одан тоғыз деген сан 9. А x дегеніміз мұна, ол 16 мен 9-дың қосынысынан тұрады, сонда 25 деген болады. Жауабы шықты. Абы кесіндісінде дейді, сын үктесі таңдап алынған дейді. Ну, как ойта бір абы деген кесінді де, сын үктесін таңдап балынған. Што, мұна жер 3x, мұна жер 5x екен. А нүктесінен 12 кеттен дейді, дейді қашылықта. Мекен ол біздің жастық қо бір какой-то б нүктесінен 28 сегізге дейді с нүктесі қандай қашықтықта жатыр сұрап тұр а б жазтықты кесіп өтпейді дейді демек как алдыңғы есеп сияқты деген сөз ғой кеттік а б мынау екеуі где то мына жерден ортасы емес енді бір ну с нүктесін алған чтобы үш икс мында бес икс болатындай мынданы д дейік мынаны е дейік а дан қашықтық бізде 12. екі б дан қашықтық бізде 28. сегіз ә, енді с нүктесі қандай қашықтықта ой ә, олай емес біз былай түсірейікі иә енді қараңыздар бізде ол үштің беске қатынасындай бөлініп тұр ғой дең бізде мына жақтағы қабырғамыз да үштің беске қатынасында қазір бөлінеді Аша? бірақ ол ә, x-тен емес ол басқашадан болады давайте бүтейік бұны тігінен салайық бүйтіп тігінен Біт, салайық үсті он екі мына асты жиырма потом мына жерден бүйтіп көшкен бүйтіп үш x мына бес Ә, бізде достар векторларда мынандай форма бар емес па ба? мысалы лямбда қатынаста бөлу мүмкін да берілген кесіндіші мысалы а кесіндісінікі x бір y бір болса б нүктесі икс екі y екі иә какой то бір лямбда деген бар лямбданың қатынасы бір а бөлу б болсын онда лямбда дегеніміз бүйтіп а бөлу б қылып жазамыз сонда лямбданды да қатынастар бар ғой короче икс деген мына а бөлу б қатынасы жатыр да икс игрегі бар иә x иксі деген сөз икс бірге қосамыз а бөлу б көбейтілген икс екі формуласы бөлінген бір плюс лямда деген осы формулаға салып көрейік мысалы мынаның бір ұзындығы бар ғой x деген иә сол x дегеніміз бізде он екіні қосамыз мына қатынасты бір біріне бөлеміз үш бөлу бес көбейтілген енді екіншісі жиырма бөлінген бір қосылған үш бөлінген бес мен егер жиырма сегізден бастасам онда бес бөлу үш көбейтілген он екі деймін м егер былай шығаратын болсам жиырма сегізден бірінші бастасам онда жиырма сегізден былай қарай кетіп бара ғой ол бес бөлінген үш көбейту он екі деп кетеміз сонысын бір қосылған бес бөлу үш дейміз разиц жоқ ешқандай сонда ортақ бөлімге бесті береміз сонда алпыс қосылған жиырма төрт алты жү сексен төрт бөлу бес береміз сегіз бөлу бес сонда 144 бөлінген сегіз ол бізде 18 деген санды береді все жауабы шықты қабырғасы 6 және бұрышы алпыс градус дейді ромб ну қайттан қақ. параллограмм сияқты қылып саламыз ғой алпыс қабырғасы алтыға тең 6-6. алпыс болса онда мынау да алты ғой демек мына бұрышы да алпыс мына бұршы да алпыс демек мына қабырға да алты деген сөз естеріңізде мекен ол когда бізде ромбтарға байланысты есептерді шығарған кезде егер бір сүйір бұрышы алпыс болса онда алты алты болса бір диагоналі да алтыға тең болады то есть мына диагональ да алтыға тең онда оның ну да в общем алтыға тең диагональ м нүктесінің ромб жазықтығына дейінгі қашықтығы дейді бір м нүктесін алған ромбқа дейінгі қашықтығы мінекей мо дегеніміз ол үшке тең мо тең үшке а қабырғасы 6, альфа тең алпыс ә, осы м нүктесі қабырғалардан бірде ашықта қабырғалардан болса онда ол іштей сылылған шеңбердің радиусы ғой солай емес ал ромбтарда біз диагональдарды белмесе пифагормен кетуші едік қой екі айыр тен а квадрат синус alfа дейік сонда р дегеніміз мына квадрат пен мынау а синус альфа бөлу екі емес па сонда алты көбейтеміз синус алпыс бөлінген екі сонда бізде үш көбейтілген синус алпысымыз үш қалады о түбір аш бөлу екі емес па бұл радиусымыз ну который мына асты маш деп қояйық бізге М машты табу керек моа үшбұрышына қараңыздар аш дегеніміз түбір асты М квадратқа қосамыз Оғаш OH квадратты сонда мо дегеніміз үш қой квадратсақ тоғыз Оғаш OH дегеніміз ол радиус тоғыз көтілген үш бөлі төрт болады былай төртті берсек тоғыз көтілген жеті бөлі төрт 3 түбір жеті бөлі екі все жауаппен келді достар келесі альфа жазықтығынан тыс дейді Ө, альфа деген жазықтық бар содан тыс а нүктесі бар екен осы жазықтыққа дейінгі қашықтығы оныкы беске тең екен ә, бір бц деген түзуді алған бүйтіп бц а нүктесінің проекциясы мына жерде о болады нүктенің проекциясы бүйтіп нүкте болып түседі давайте сондықтан чутчурға чы қарай берейік бірден а ның проекциясы о болсын ол жазықтықтан беске тең дейді қашықтығы ше ау осы проекциясының дейді проекциясына дейінгі қашықтық он екі мына бір бц деген түзу бар ғой бц түзуінің мына проекцияға дейінгі қашықтығы ол он екі дейді мына жер он екі екен бес он екі болса мына жер он үш емес па бағана шығардық қой иә мына жер аш болсын иә а ә, все шығарып қойыпты а нүктесінен осы мынаған дейінгі қашықтық мынаған дейінгі қашықтық все он үш тік бұрышты үшбұрыштың барлық төбелерінен ну барлық төбеден бірдей қашықтықа жататын болса демек ол бізде сырттай салған шеңбер ғой ал тік бұрыштыға тік бұрышты үшбұрышқа сырттай салған шеңбердің центрі ол гипотенузаның ортасын емес па с а б деп ақ барлық төбелерге дейін алты жарым алты жарым алты жарым ну ладно катеттер үш пен төрт болса катеті онда мына гипотенуза бес деген сөз ғой ол. ол онда екі жарым болады да ғой былай иә өйткені жартысы ғой былай екі жарым оң жағы да екі жарым осы нүктеден үшбұрыш жазықтығына дейінгі қашықтық жазықтыққа дейінгі мына қашықтық сұрап отыр ғой иә с одик ә, с о, ә, -О тең сұрақ ә, С, ға біз мына үшбұрышқа қараңыздар ә, с о б үшбұрышына қараңыздар ә, со дегеніміз ол с б квадрат минус о б квадрат емес па 6 жарымның квадраты алынған 2 жарымның квадраты. 6 жеті 42 де 25, минус 6 да 25. Сонда 36 қалады. Одан 6 шығады. Үлкені мұна гипотенуза, катет, сонда катет шығады. 94 пай. Тік бұршты үш бұрштың катеттері 6 жән 8. Давайте мұна тік бұршты болсын. 6, сегіз онда гипотенуза он деген сөз иә алты сегіз он пифагор әр қабырғаға дейін қаштық. қабырғаға дейінгі десе іштей салылғаны мына қашықтығы екі жарым дейді сол м нүктесінен бір каждый қабырғаға дейін екі жарым мнан үшбұрышқа дейін а м сұрап тұр ғой бірінші радиус табайық ол бізде а плюс б минус с бөлінген екі емес па алты плюс сегіз минус он бөлінген екі он төртті екіге бөлеміз екі болады значит мына радиус екіге тең енді үшбұрыш аш деп қояйық м аш о түбір асты ой м оға қараңыздар қос нүкте сол жерде м о дегеніміз түбір асты М, маш деген гипотенузада мына MH гипотенузасына квадратынан ашу радиустың квадратына азайып тұсау керек MH-ты бізге берген ғо 2 жарым деп 2 жарымдыққа 6 да 25 квадраттасақ. тасақ азайтамыз 2 квадрат 4 сонда 2 де 25 одан бізде 1 жарым деген сан шығады жауаппен келді табаны қырық сегіз болатын тең бейлі үшбұрыш екен хорошо мына біздің бағанағы тең бейлі үшбұрыш иә давайте мына а болсын төбесі б болсын мына жері с болсын иә мына а деген ол табан иә табан ғой ол ә, одан кейін ә, табаны қырық сегіз дейді жазып қояйық қырық сегіз мына жазып қоямыз 48 с тең қырық сегіз деп ауданы жеті жүз алпыс сегізге тең с тең жеті жүз алпыс сегіз бұл үшбұрыштың ауданы жазықтықтан тыс жатқан қараңыздар бізде мынандай үшбұрыш жазықтығы бар осы жазықтықтан бір тыс жатқан бір нүкте бар екен осы жазықтыққа дейінгі үм, нүктеден осы жазыққа дейінгі қашықтық алпыс дейді который осы жазыққа дейін алпыс екен қашықтығы шы осы нүктеден үшбұрыштардың төбелеріне дейін вот видите төбелеріне дейінгі қашықтық табу керек демек ол сырттай салған шеңбердің радиусы деген сөз ғой төбелеріне дейінгі десе демек достар біз битеміз бұл жерде мына жерде бір о нүктесіне қиылссын иә мынау бізде аш болсын о аш иә енді оаш деген жалпы алпысқа тең бізде мына аш бұны ны сұрап отыр төбесіне дейінгі қашықтық бар ғой мына аш б осыны сұрап отыр ғой аш бұны. біз не істесек болады так сыртта асылған шеңбердің радиусын табу керекпіз өйткені о дегеніміз о деген Сол солсыртай аылғаншен радиус болып ол. ғой а б бөлінген төрт с демек бізге бірінші ауданды ашу керек деген сөз аудан дегеніміз ол екіден бір Атсы табаны көбейтілген биіктік қой Бағаш деген ай, бағаш а емес просто аш дейік кішкенті аш бұл бейіктігі болсын үшбұрыштың бейіктігі. мінекей мынау күтті аш мына бір к дей сонда аш дегеніміз ол бк болып тұр ғой типа сонда ауданның орнына жеті жүз алпыс 2 қоямыз тең екіден бір табанның орнына қырық сегіз и аш аш тең болады жеті жүз алпыс сегізді қырық сегізге бөлеміз жеті жүз алпыс сегіз бөлінген қырық сегіз он алты екен мында мынаумен мынау кетеді да мына жерде бізде он алты 16 мен 2 да отыз болады сонда биіктік отыз екіге тең екен бізде енді ұм, біз қазір а бі ці, деп жазсам онда үш қабырғасы керек болып қалады ғой қараңыздар бізде үшбұрыш мынандай мінекей осындай үшбұрш бар ғой табанында мына жері а мына жері с үсті б деген б бі дан бүйтіп биіктік түсірдік біз к деп жалпы табаны қырық сегіз болса олар жиырма төрт және жиырма төрт бөлінбей ма а биіктігі отыз онда біз мына бц ны болады ғой бц дегеніміз түбір отыз квадраты қосылған 24 төрттің квадраты а мынау үш төрт бес қой қараңыздар үшті сегізге көбейткен жиырма төрт төртті сегізге көбейткен отыз екі бесті сегізге көбейтеміз қырық тең қырық боладыка сонда онда мына жақ да қырық ә? сонда екі қабырғасын тауып алдық қараңыздар радиус тең болады бір қабырғасы табаны жиырма төрт пен жиырма табаны қырық сегіз екінші қабырғасы қырық үшінші қабырғасы да қырық бөлінген төрт еселенген енді аудан ауданның орнына жеті жүз алпыс сонда біз қазір мына қырық сегіз бен жеті жүз алпыс сегізді қысқартсақ он алты қалады ғой төрт пен қырық қысқарады да он қалады сонда бізде R тең болады он көбейтілген қырық бөлу он алты қалды иә осыларды а қысқартып алайық енді мынау төрт қыар қайтадан он мында төрт қалады төрт пен он қысқарады да екіге бөлінеді ғой екі мында бес солай емес па мынау мен мынау тоже бес қалады сонда жиырма екен радиус жиырма екен Табан мына жер жиырма сонда аш б табатын болсақ аш б тең болады түбір асты о тың квадраты қосылған о квадраты солай емес па сол кезде түбірасты оаш деп жатқанымыз ол бізде алпыс алпыстың квадраты қосылған о б дегеніміз жиырма бестің квадраты сонда алпыстікі қосылған жиырма бестікі 6 жүз жиырма бес сонда одан 65 деген түбіден шығады все жауаппен келді мен просто сырттай салғанша мен радиусын таптым потом ыы ә, пифагорға енді а үшбұрышының а төбесінен дейді үшбұрыш жазықтығына ак к перпендикуляр жүргізген дейді қараңыздар бүйтіп а деген үш бар екен бізде а б ц а төбесінен бүтіп перпендикуляр жүргізген былай ғой значит ак деген осылай болып тұр ғой ә, сонда а дегеніміз ол а мен а тең дейді он үш он үштен ы чечерін түсіндік иә примерно қалай салғанымды олай болса біздің мына дайынға -чеш кетейік а төбесі міне мынау Мыналар бізде B, мына жер бізде C. AK деген перпендикуляр. AK деген перпендикуляр. AC бізде 13, AB тоже 13. А жағы ол. Тең бір ол просто мындай. Э, BC 10-ға тең дейді. 10 болса ол 5-5-тен бөлінді ғой. 5-5. Жазсақ мында BC 10 деп. AK 16. Ну мына биіктік, демек 16 деген сөз. Біздің перпендикулярымыз 16 б ц к үшбұрышының ауданын табыңыздар дейді б некей к ой б ц к давайте былай жүргізерейік мінекей который бетінде тұр ол, қоңыр үшбұрыш осы үшбұрыш қой осы үшбұрыштың аудан табу керек бізде оның табаны бар бц деген табаны бар с б ц к екіден бір бц табаны көбейтілген Ашты деп Сонда KH биектігі керек. Бұтсы табанды біреміз. Екеден бір көйілген 10. Енді KH табуымыз ерек. KH қаш деген ол міне. Мұна биектік. KH деген осы биектік. Бұны қайта Ол үшін мына оның табандағы биектік табу керек қо. 5, 13 болса, онда пифогүрішті ұғымына 12 болады. 5, 13, 12. 5, 12, 13 еле. Мұнан жасып қойық. H тен болады түбір асты ацының квадраты минус ашцының квадраты сонда 13-тің квадраты минус 5-тің квадраты сонда 144 болады да одан 12 деген сан шығады болды аш 12 ке тең екен мына жерде ұқсаң ғой дегеніміз ол түбір асты аш квадрат екен мына жерде тоқсан қосылған ак квадрат бұны мен қайдан жазып жатырмын үш бұрыш ә а каш а к аш үшбұрыш а к ашқа қараңыздар деген сияқты ол аш деген он екінің квадраты қосылған 16 алтының квадраты тең тауып көрмей ақ былай тауып көрейік төртті төртке көбейткен он алты деген он екі деген үшті төртке көбейткен значит үш төр бес қой бесте төртке көбейтеміз сонда жиырма болады тең болады екен жиырма сонда мына каш дегеніміз ол жиырмаға тең екен мына екі мен екіні қысқартып жүз болады сонда жауаппен шықты достар пифагор үштгн білсек мінекей шығара береміз а пифагур мен тік бұрышты ұшбұрышты айтып кеткен болатынмын теориясын қарап көріңіздер иә тең бейлі үшбұрыштың табаны мен биіктігі мінекей мынандай тең бейлі үш бұрыш бар екен соның табаны төртке тең и биіктігі де төртке тең дйд онда мына жер екі ғой былай тоқсанмен ғой мын табаны екі екі мына тең белі былай жазықтықтан тыс жатқан а алты деген қашықтта тыс жатқан бір нүкте бар екен үшбұрыш төбелерінен дейін видите төбелеріне деін значит сырттай радиус ол қараңыздар мына табаны төрт биіктігі де төрт нажер а дик б дек с дек мынаны аш дейміз б аш онда мына жер екі мына жерде екі а биіктік бізге төртке тең мына жер бізде төртке тең мына перпендикулярымыз бізде о okay, деген перпендикуляр ол oh, алтыға тең yeah. иә енді мына бір төбесінен ә, үшбұрыш төбелеріне дейінгі қашықтықты сұрап тұр достар олай болса сызып көрейік қараңыздар мынандай тік бұрышты үшбұрыш бар табанда мына жер б мына ас деген а төртке тең былай да төртке тең онда мына жер екі екі иә yeah. сонда АБ дегеніміз 2-нің квадраты плюс 4-тің квадраты. Түбір асты 2-нің квадраты қосылған 4-тің квадраты. 2-нің квадраты 4, 4-тің 16, бұлар түбір асты 20 екен. Түбір асты 20 деген ол не береді ол? Ә, 4-тің 5 қой, 2 түбір асты 5 болады. 2 түбір асты 5, 2 түбір асты 5. Енді сұрттай салан шынбен радиусы ол АБЦ бөлінген 4-тесіміз ба? АБЦ деген үш бұрға. 2 түбір асты бес екі түбір асты бес и төрт екі түбір асты бес көбейтілген екі түбір асты бес и көбейтілген төрт бөлінген төрт еселенген аудан аудан дегеніміз мына табан ас табаны екіден бір табан и табанға түскен биіктік 4 Төр төрт қой ол сонда төртпен төрт, төрт кетеді екі мен екіні көбейтсек төрт қой мына төртпен кетеді 4 асты бесті түбір 5 беске көбейтсек бес болады мына екі үстіне көтеріліп кетпейі екі мында төрт қысқарады екі қалады сонда бес бөлінген екіге тең екен мына о деген табан бес бөлу екі бес бөлу екі енді мына к бны табатын болсақ иә ол деген к о квадраты плюс о б ның квадраты ғой жазамыз k б тең болады түбір асты к квадрат плюс о б квадрат ко деген бізде жалпы алты ғой алтының квадраты плюс бес бөлінген екінің квадраты сол кезде 36, алты қосылған жиырма бес бөлінген төрт төртті береміз бөлімінде төрт алт төртн жиырма төрт он қосылған жиырма одан бізде жүз алпыс тоғыз бөлінген төрт жүз алпыс екі немесе алты жарым деген сан шығады Сөз жауаппен келді достар 26. алты ац және б дейді ол онға тең дейді тең белі ғой қайтадан б ц қой, сы с деген төбесі деген сөз ғой мына жер с мына жер а б оңға онға тең и б да онға тең б бұрышы отыз дейді но отыз онда 30 қашатқан, 90 ға қарсы жатқан мына тоқсан ғой отызға қарсы жатқан демек 5 деген сөз ой енді ә, б деген түзуі үшбұрыш жасына перпендикуляр дейді а менде мына четчер дұрыс емес онда онда өзімнің четчежімді салайын бүйтіп ц мына жер б болсын иә мына жер а болсын ац мен бц тең ғой өзара он оннан б бұрышы отыз дейді бүйтіп биіктік түсіріп қояйын если деген перпендикуляр түсірген бүйтіп бд ол беске тең ә, енді д нүктесінен ас түзуіне дейінгі қашықтық дд дан бүйтіп ас ға перпендикуляр түсіру керек бүйтіп асға дейін асға перпендикуляр демек оның табаны ас ға тоқсанмен түседі бүйтіп бүйтіп биіктік түседі тоже значит ол бүйір қабырғаға түскен биіктік қой ол иә қараңыздар мына жер аш болсын иә отыз градусқа қашы жатқан мына бір аш с деген катет онда ол беске тең болады өйткені ол мына он деген гипотензаның жартысы емес па мына жер сонда беске тең болады енді біз қазір б бі к ны қалай тапсақ болады екі ауданды теңестірсек болады мысалы мен ауданды екіден бір ац екі а ц деген мына табан ғой тоже бұйқ қабырғасы иә и соған түскен биіктік типа б деп оны теңестіремін екіден бір а б көбейтілген ц аш деп өйткені цш аш, ашсы олар беске тең ғой онда мына жер алпыс болады ғой біреу отыз алпыс болса алпысқа қарсы 30 отызға қарсы жатқан мына бесті төр шке көбейту керек онда мына жерде бес болады сонда мынау жалпы 10 түбірасты түш деген сөз сонда екіден бір дейміз а табаның 10 онға тең көбейтілген бк биіктігі тең екіден бір а табанымыз бізде он қой ал т биіктігіміз ол беске тең өйткені оны пифагор бойынша пифагор отыз градус бойынша таптық екіден бір мен екіден бір кетеді он мен он кетеді сонда БК дегенің ол бізде бес түбір екен достар бк бізде бес түбір екен мынаның асты қарамен жазып қойдым сол қарамен жазып қояйық оны бес түбір асты үш енді мына жерде пайда болды ғой былай иә осы үшбұрыштың гипотезасын тауып жатырмық қой біз значит дк дегеніміз д нүктесінен асз деген қашықтық қой сол түбір асты д ның квадраты қосылған бк ның квадраты д бізде 5 5 жиырма бес анау бес түбір асты 25 жиырма үш сонда жиырма бес пен төрт одан бізде жүз болады д шығады все жауап шықты келесі жиырма жетінші үшбұрыштың қабырғалары он он және жиырма бір үш қабырғасы үш түрлі екен үлкен бұрышының төбесінен осы жастыққа дейін 15 бес градус перпендикуляр жүргізген қараңыздар мынау бізде 21 болсын допустим иә мынау бізде он болсын мынау бізде он жеті болсын үлкен қабырға мына жиырма бірге қарсы иә үлкен қабырға ғой жиырма бір деген үлкен қабырғаға қарсы үлкен бұрыш жатады сонда мына үлкен бұрышы деп айтқандары ол үлкен қабырғасына қарсы жатқан деп айтқысы келіп тұр ғой мінекей мына жер үлкен бұрыш болып табылады сол жерден перпендикуляр жүргізген екен бүйтіп бүйтіп биіктік көтерген екен олар осылай соның ә, оның жасын 15 беске тең перпендикуляр мінекей перпендикулярдың ұзындығы он екен екен давайте бір а болсын б болсын мынау с болсын цк цк перпендикуляр он беске тең жазып қояйық цк тең он беске енді үлкен қабырғаға дейін к қа дегеннен үлкен қабырғаға дейінгі қашықтық мына жер ғой к қой осы кш түсіріп оны табу үшін мынау аш сын табу керек қой астындағы иә сол аш сын табу керек бізге қараңыздар бізде мынандай үшбұрыш бар мынадай үшбұрыш бар 21, бір он он мына жер с мына жер а мына жер б мына жер аш иә сонда с аш царш... мына табу керек қой оны қалай біз екі ауданды теңестіреміз үш қабырға беріп биіктік сұраса достар екі ауданды теңестіреді бірінші ауданды геронмен табады геронмен табамыз екінші ауданды екіден бір ашпен табамыз видите мында биіктік бар ғой давайте геронмен аудан тауып көрейік герон тең болады түбірасты п п минус а п минус б и п минус с солай емес па сонда п д деп не ол жарты бермей ғой он жеті қосу он қосу жиырма бір бөлінген екі жиырма жетіге жиырманы қоссақ қырық жеті бір қырық сегізді екіге бөлеміз болады сонда герон тең болады түбір асты жиырма төрт жиырма төрттен онды азайтамын он төрт жиырма төрттен он жетіні азайтамын жеті жиырма төрттен жиырма бірді азайтамын енді қараңыздар мына 24 төрт деген санды жіктейміз жиырма деген ол 8 бен үш қой 14 деген 2 мен жеті сонда мұнда жеті и үш да бар Жікте жатырмын сандарды мына үшпен екі үштен бір шығат шығады түбірден мына 7 мен мына жетіден бір жеті шығат түбірден сегіз деген ол төрт бен екі қой. мына екімен мен мына екіден бір екі шығады а төрттен екі шығады сонда құм, бізде төрт 21, 7, жеті үшін жиырма бірді сонда ауданымыз 84 екен енді осы 84 деген ауданды 2 2-ден 1, табан мінекей абы деген табан 21. и көбейтілген биіктік деп ашамын мен 21 мен 84 қайтадан аысырады да қалады ғой пен мына екі көбейтіледі 8 болады демек биіктік сегіз деген сөз достар сонда мына жер бізде сегіз екен бұдан кейін жаттап алыңыздар үш қабырға беріп аудан а то есть үш қабырға беріп биіктікті сұраса керонды теңестіреміз екіден бір ашқа хорошо енді каш мына нүкте и қаш түбір асты ол бізде ашсы ғой бірінші ашhс квадрат алпыс төрт сегіз сегіз қосған енді биіктік который мына деген он бестікі екі жүз сонда екі жүз сексен тоғыз одан он жеті деген сан шығады міне жауап шықты үлкен қавра деген қашықтық мына жерде сегіз деген не о а ұштарынан дейді қараңыздар бізде екі ұшы бар ғой оның перпендикулярдың міне бір ұшы бар и табанда міне бір ұшы бар табандағы ұшы сегіз деген қашықтық төбесіндегі ұшы үші... анауір қанша 17 он жеті шықты ма он жеті деген қашықтықпен жатыр Се жауап шықты келесі ұм, бізде не дейді а үш үшбұрышында дейді с бұрышы тік дейді хорошо мына жер с болсын как раз б тік қылып болам. а б осы үшбұрыштың жазықтығына перпендикуляр дейді с д деген бір перпендикуляр жүргізген ой ну оны в общем с д деген перпендикуляр жүргізген с а бізде үшке тең мынау бізде үшке тең б ц бізде екіге тең с д бізде бірге тең а д б үшбұрышының ауданы s а д б тең сұрақ а д б мына жерде былай жалпағына жатыр ғой бүйтіп который бетіміз то есть бетінде жатыр ғой бетіміз в общем мында бетінде жатыр ғой который былай осының ауданын тап, тап тап деп айтқысы келіп тұр ол иә yeah? сонда қараңыздар Ә, бірінші а тапсақ болады ғой ну біз нені табу керек екенін түсіндік примерно иә олай болса қазір а д ны табайық бірінші қараңыздар үшбұрыш а д ц ға қараңыздар сол жерде а д дегеніміз түбір асты а ц квадрат қосылған д ц квадрат сонда ол а ц деген үш қой тоғыз қосылған бір ол бізде түбір асты он мынау бізде түбір асты он енді үшбұрыш ә а мен бүйтсем болады ғой мына жерден бүйтіп табаны мына сдан бүтіп биіктік түсіріп сассам болады екен ғой бүйтіп бірінші давайте онда а бны тауып алайын иә а б ны табайық ол бізде түбір асты а с квадрат қосылған с б квадрат емес па сонда а с деп жатқанымыз үш тоғыз екі екі мің төрт сонда түбір асты он үш екен мен бірінші мына гипотенузаны таптым түбір асты он үш енді мына с аш деген ол гипотензаға түскен биіктік қой ал гипотенузаға түскен биіктік ол екі катетті көбейтіп гипотенуза бөле емес па үш көбейтілген екі бөлінген түбірасты он үш мына жерде таптық сонда бұл 6 бөлі түбірасты он екен енді мен мына қарамен қосатын болсам қарамен бұлай қосатын болсам мына жер тоқсан болады ғой онда д тапса болады сонда д аш дегеніміз түбір асты квадратына қосамыз д ц квадратын сонда мынау бізде алты бөру түбір асты он үш қой сонда оның квадраты отыз алты бөлінген он үш қосылған дц бізде бірдің квадраты бір он үшті береміз отыз алтыға он қырық тоғыз бөлінген он үш қырық тоғыздан шығады сонда жеті бөлу асты қой сонда мына биіктігіміз біздегі даш деген мына үшбұрыштың биіктігі ол жеті бөлінген түбір асты он енді с а деп жазып қояйық ол дегеніміз екіден бір абы табаны и осы абыға түскен даш аш биіктігі ғой сонда ол екіден бір абының ның орнына түбір асты он ал даш деген жеті бөлу түбір асты он үш мына екеуі кетеді жетіні екіге бөлеміз үш жарым деген сан қалады үш жарым жауаппен келді достар тоғызыншы есепте а б негізі орысшасын жаңа қарап едім бұрыш емес тік бұрыш екен бәсе че то шығарып көреміз шықпайды көрем, че то ғой орысшасын қарасақ жазылып тұр екен а прямоугольник деген тік төртбұрыш басында мынандай тік төртбұрыш болған емынадай төртбұрыш деген еще мын да ччермындай қисық қисық төртбұрыш алып қойған мына жерге бұл четчерж болмайды уже бізге мынау тік төртбұрыш деп ойлаңыздар табан тоқсан иә а б с д деген тік төртбұрыш бар мына а деген нүктеден бүйтіп перпендикуляр көтерген бүйтіп ой мынаны алып тастайық бүтіп адан бүйтіп биді к болсын деген тік тоқсан градуспен көтерген осы акан табу керек икс деп қоюға бірақ мына к не иә әр төбеге дейінгі қашықтық мес, допустим мына бға дейінгі қашықтық иә тоқсан ғой мына жерде тоже алты жеті және тоғыз дейді допустим мына алты болсын келесі жеті дейді ең үлкен сан мында тоғыз ғой демек ол через диагональ өтеді ең алыс жақта жатқан мынаған барып келсе егер с ға ға дейінгі қашықтық сол тоғыз болады өйткені ол ең ұзыны да енді келесін көкпен жазып қояйық чтобы шатасып кетпес үшін бүйтіп а д дейміз да мен қосамыз былай ол жетіге тең дейді енді қараңыздар осы жерден мен қазір а бын ны тапсам болады ғой а б квадрат тең болады а б десе ол алтының квадратынан икс квадрат азайту керек қой сол кезде мына аб шығады отыз алты минус ик квадрат а с табатын болсам ол 81 бір минус икс квадрат точнотакже төш, өйткені мына тоғыз деген гипотензаға былай тоқсан ғой бүйтіп катетті тауып жатырмын деп ойлаймыз а квадрат а квадрат бізде 49 тоғыз алу ик квадрат енді мынау бізде а қабырғасы мынау бы қабырғасы мынау диагональ ғой а деген иә помните д д квадрат дегеніміз ол а квадрат қосу б квадрат дейміз па міне мынандай тік төртбұрыш бар мынау а мынау б мынау диагональ пифагор емес па диагональдь табатын болсақ ал бізде диагональдың орнында а с тұ ғой демек д квадраттың орнына мен а квадрат квадратты қоямын то есть сексен алу x квадрат тең деймін ә, мына жақта 36 алу x квадрат қосылған 49 алу x квадрат мына x квадрат пен квадрат кетеді сонда x квадрат тең болады 36 алтыға қырық тоғызды қосу керек алтыға тоғызды қоссақ бес үшке төртті қоссақ жеті одағымен сегіз сексен бес минус сексен бір сонда x квадрат тең төртке x тең екі все жауап шықты екен бізде икс еді жауаппен келді ә, енді гипотенузадан дейді бұрын бізде мынандай гипотенуза болған допустим бүйтіп қалай жассақ болады ә, мынау бізде тік бұрышты бұрыш болсын иә допустим с ә, болады онда а б ғой гипотенуза бізде гипотенузадан қашықтығы онға тең дейді төбесі арқылы гипотенузаға параллель мына гипотенузаға параллель бір бүйтіп бір түзу алыпты бүйтіп осылай оның қашықтығы онға тең мына жер он мына жер он ну короче бүйтіп стена көтерген ғой сол стенамыз бізде через тоқсан градус бұрышта арқылы өтеді ғой бүйтіп мына жақтан да бүйтіп қосамыз түсініп ырыз ба сонда мына оң жақтағы чертежіміз шығады ғой біздің мінекей мынау біздегі гипотенуза мына гипотенузадан он деген қашықтықта бір стена көтерген сол стенаны бүйтіп 90 градуспен қосып қойған ғой бүйтіп түсініп отыры ғой логикасын иә мына жер бізде 90. мына жер 90. с болсын мына а деген гипотенуза енді ә, осы жастықтағы катеттердің проекциясы дейді мынау ц ЦК деген катет қой негізі осы цк ның жастықтағы проекциясы ол мына жер ғой осы жері отыз біреуі елу дейді 30 елу болса ар жағы а деген ол жүз ғой д значит иә қараңыздар мен қазір с тапсам болады иә ск дегеніміз ол түбір асты ның квадраты қосылған а ның квадраты сонда мынау отыздың квадраты плюс онның квадраты сонда мына жердегі ск деген шығады мынау слишком қатты бояп жібердік өшіріп тастайық ә, сонда тоғыз жүз қосылған жүз 100, ол мың болады түбір асты мың екен ә, дәл осылай с дны табайық давайте с дны табайық енді с д дегеніміз түбір асты ц б ның квадраты қосылған д б ның квадраты сонда ол бізге елудің ә, квадраты 25 бес нөл, қосылған жүз екі мың алты жүз екі мың алты жүз мына жер түбір асты екі мың алты жүз екен мына жер тоже тоқсан ғой бізге сол кды табайық енді кд гипотензасын табайық сонда kд дегеніміз түбір асты цк ның квадраты плюс с ның квадраты сонда біреуі түбір асты мың болса одан мың шығады екі мың алты жүзден просто екі мың алты жүз шығады сондадан үш мың алты жүз немесе алпыс деген сан болады жауабы шықты достар келесі 31 табаны ац дейді ол 18 сегізге тең бүйір қабырғасы он ну давайте мынау а, ацы деген табаны болсын а табаны қызылмен жазайық ол бізде 18 сегізге тең дейді одан кейін бүйір қабырғасы он бес мынау он бес бер жағы сосын а б ц ну значит на б төбесі ғой тең белу үш берілген оған іштей сыған шеңбердің о центр арқылы дейді іштей сылған екен бүйтіп шеңберді мына жерде о деген центр бар о центр арқылы үшбұрыш жазықтығына оК деген перпендикуляр көтерген ұзындығы алты екен осының к нүктесі мен үшбұрыштың қабырға арасындағы қашықтық к дан и үшбұрыштың қабырғасына дейін значит ол іштей сылған шеңбердің радиусы ғой демек бізге іштей сылғанын табу керек қараңыздар бізде мынандай үшбұрыш бар табаны а ол 18 сегізге тең мына жер бізде б мынаны бүйтіп түсіреміз мына он бес 15. он бес значит мыналар тоғыз тоғыздан болады биіктік он бес деген бесті үшке көбейткен тоғыз деген үшті үшке көбейткен демек мында төртті үшке көбейтеміз аш сонда 12 екіге тең болады іштей салған шебенің радиусы ол екі с бөлінген а қосу б қосу с емес па сонда екі еселенген ауданның орнына екіден бір дейміз табан неке он дейтін табан и табанға түскен мына биіктік ол 12 екіге тең жаңа таптық бөлінген үшеуін қосамыз 15, 15, 30, 18, 40, 48 болады екі мен екі кетеді он екі мен қырық сегіз кетеді төрт қалады төрт пен он сегіз екіге бөлінеді ғой тоғыз бен екі сонда ішисылғанымыз ол тоғыз бөлу екен немесе төрт жарым солай емес па сонда мына жердегі р деп жатқанымыздың орнына мен өшіріп тастаймын қазір төрт жарым деп жазамын төрт енді мына кашты табайық Қаш, қаш дегеніміз түбір асты ок ның квадраты қосылған оаш тың квадраты ок деген 6 квадрат 36, деген 4, 5, квадраты 36, алты деген төрт жарым квадраты жиырма жиырма сонда елу алты да жиырма бес деген 78, сегіз 7 жеті жарым деген шығады жауаппен келді достар б вроде жеп жеңіл есеп қой негізі ну жарайды абс д 4 төртбұрыш жазықтығында а төбесінен ае е перпендикуляр а мынау алдыңғы есепке ұқсас екен мынау деген а деген төбе одан бүйтіп ае деген перпендикуляр көтерген егер е бі дейді, да, айте, мұнау, б дейді давайте мынау б мынау с мынау д болсын е б он бес екен ә, е ц жиырма төрт екен как раз вот диагонарға ең ұзыны а мынау жиырма екен хорошо осы перпендикулярдың ұзындығы помните бағана бүйтіп а б ны таптық сперва перпендикулярдың ұзындығын икс деп қояйық иә сонда АБ тең болады түбір асты б е нің квадратынан алып тастаймыз а е нің квадратын то есть өйткені ар жағында тікбұрышты үш бұрыш тұр ғой мінекей е б а дейтін былай е б а деген тікбұрышты үшбұрыш тұр ғой сонда он бес мың екі жүз жиырма бес алу x квадрат енді а сны табайық ол бізде түбір асты жиырма төрттікі бес жүз жетпіс алты минус x квадрат а дын табайық а д деген ол түбір асты жиырманыкі төрт жүз ау x квадрат енді біз қазір мына диагональдың квадраты и д квадрат тең болады а квадрат қосы б квадрат екі қабырғасын квадрата қосамыз ғой қабырғалары мына мен мынау ғой Атсы сол диагональ деген қалғандары екі қабырғалар енді диагональдың квадраты то мынаны ой мынаны квадраттаймыз түбір кетіп қалды 576 минус x квадрат тем болады 225 алу x квадратқа қосамыз 400 алу x квадрат номер мына кетеді сонда x квадрат тем болады мынау мынан осақ 625 минус 576 қалады x квадрат тең 49 x тең 7 сонда вот сонда мына жердегі пепендикулярымыз жеті екен жауап шықты енді тең бейлі трапецияның табандары сәйкесінше төрт және тоғыз мынандай тең бей трапеция бар екен мына үстіңгі табаны төрт үлкен төрт астыңғы табаны тоғыз а мынау б мынау с мынау д әр қабырғасынан каждый қабырғадан бірдей қашықтық жатыр демек ол іштей сылылған ғой әр қабырғадан бес деген қашықтық жатыр мынау қа к болсын иә к мынау аш болсын үсті сонда к ш бізде беске тең уже қабырғаға дейінгі қашықтық бес екенін айтып қойғанда міне мына қашықтық беске тең дейді а м екен ғой ладно м деп алайын онда м аш екен онда м деп алайық онда м нүктесі трапеция жазықтығынан м оны тауып тап деп айтып тұр ғой демек іштей сылғанын табайық иә рд р квадрат дегеніміз ол а б бөлу төрт емес па трапецияда сонда р квадрат тең екі табаны көбейтеміз тоғыз бен төрт и бөлеміз төртке н кетед сонда р тең үшке сонда мына жер үшке тең екен үш болса мынау бес болса онда мына төрт деген сөз ғой үш төрт бес деген пифагор үштігі бар ғой ба? жауап шықты пифагор үштігі вообще күшті в общем бар ба? ғой иногда есептер шықпай жатады ғой сол кезде пифагор үштігіне келеді деп примерно жаза берсеңіздер шығып кетеді всегда ромбының қабырғасының ортасы оның жазықтығына перпендикуляр дейді қабырғасы бар екен типа ромб қой мынау а б и ц д деген ромб а б ның ортасы мына жер е? бірк нүктесі болсын ә, оның дейді перпендикуляр жүргізген о а к д деген а ә, нет к е дейдік к е деген перпендикуляр жүргізген тоқсан оның ұшы дейді жоғарғы ұшы мына е нүктесі бар ғой ромбының он алтыға тең үлкен диагоналндағы диагоналінен қашықтығы менн чет чет дұрыстамаған ғой онда былай болады достар қараңыздар мынау біздің типа параллелограмм сияқты қылып салып қоямыз иә негізі ромбтышы а б с д мынау бізде үлкен диагональ осы ац мына қабырғаның ортасынан иә а б ның бізде к деген нүкте бар содан бүйтіп перпендикуляр көтерген к е деген бұл мына а деген 15, бес он алтыға тең диагоналінан қашықтығы ром қабырғасының жартысына тең ромбтың қабырғасы а болса мына еден осы атсыға түскен түскен перпендикуляр осыған дейінгі қашықтық ол а бөлу екі екен значит иә ә, осы перпендикулярдың ұзындығын табу керек мына жерде икс деп қояйық осы иксті табу керек енді қараңыздар бізде қабырғаның ортасынан кетіп бара бұл а бөлу екі мына жақта а бөлу екі иә мына катетіміз а бөлу екі сол кезде біз не істесек болады қабырға енді достар қараңыздар мен егер былай екінші диагональы салатын болсам иә олар да өздері тоқсан ғой иә менде мына жер тоже тоқсанмен қиылысып тұр демек мен қазір егер мына к ны бүйтіп диагональдардың қиылсу нүктесімен қосатын болсам мына оймен иә ол да мен, а бөлінген екі болады неге ол да а бөл екі болады мінекей былай қоссақ ол да а бөлк екі өйткені қараңыздар бізде мына к б оға параллель yeah? и мына қабырға а бөл мына қабырға а бөл табаны қақ бөлінсе бұл тең белі деген сөз ғой а ка, о, деген теңбелі үш мына жер а бөл болса онда оның оң жағы да а бөл екі болады пока а табаны бізде 16 алты ромбтың қасиеті диагональдар қақ бөлінеді сегіз ну төрт төрттен болады иә мына жер тоқсан деп қояйық и мына жер тоже а бөлу тең сонда мына гипотенуза ол мына гипотенузаға тең болып тұр иә онда мына тігінен тұрған катет ол мынаған сәйкес демек бұл жерде төрт болады деген сөз жауабы шықты то есть менің айтқым келгені қараңыздар былай биіктік түсірсем бұл да тоқсан түсіп тұр ғой негізі биіктік арашықтық всегде тоқсан түсіп а бөл екі сонда тоқсанға қаршы жатыр мұнда да а бөл екі ол тоқсанға қарсы жатыр а а бөлу екінің қасында ірге жатқан катеті ол төртке тең онда мына катетте төртке тең болады а неге бұл катет төртке тең өйткені он алты болса жалпы он алты ғой мынау сегіз сегізден болады а мынау тең жартысы неге тең жарты? жартысы өйткені мына қабырғаның тең жартысы болған сперва вот а тік бұрышты үшбұрышының дейді. дейді а бұрышы отыз дейді а бұрышы отыз ал гипотенузасы сегізге тең а төбесінен үшбұрыштың жазықтығына ұзындығы бірге тең ак перпендикуляр жүргізген дейді сонда мына жер ғой бізде АК деген перпендикуляр жүргізген который мен өтіп тұрған а бұрышы отыз мына жер отыз ә, гипотенуза 80, а ә, нет ойбай гипотенуза сегізге тең дейді хорошо ә, жазыдықтың ұзындығы бірге тең мына перпендикулярдың ұзындығы к нүктесінен қарсы жатқан катеттің перпендикулярына дейінгі қарсы жатқан катеттің соның перпендикуляры ну быа пепнюкл жүргіземіз да осы екеуінің арасын сұрап тұр екен ғой қарсы жатқан катет давайте этот б болсын мына с бұрышы тоқсан болсын онда иә мына жер бізде сегіз емес пе еді бағана отыз градусқа қарсы жатқан катет гипотенуза жартысы тең мына жер төрт иә бірақ ол не үшін керек бізге ну лано жарайды сегіз бір болса онда мына бөлік б е болса иә мына ек деген ол табандағы е а б ға сәйкес екен ол түсінікті да значит олай емес оны сұрағысы келмеді олар онда может мына катеттің екінші ұшы бар ғой негізі мына катеттің ц ф деген тағы ұшы бар соған дейінгі арашқтықт сұрап тұрған шығар может олар или может мынаның ұшына дейін екен ну давайте ұшына дейін деп есептеп көрейік бүтіп ц кны сұрап тұр деп ойлайық онда мына жер алпыс болады да алпысқа қарсы жатқанын отызға -да қарсы жатқан төртті көшіремін и түбір ішке вот сонда с к тең болады түбір асты квадратқа қосамыз аК квадратты а деген жалпы төрт түбір 16 қой он алты көбейтілген үш осыған бір қырық сегіз қырық тоғыз иә сұраған екен ғой с к сұраған екен олар келесі есепке кеттік тең бейлі үшбұрыштың табаны мен биіктігі сегізге тең дейді табаны мен биіктігі табаны сегіз тең беллі давайте ац табан болсын онда биіктігі б а болады иә аш биіктік тоже сегізге тең үшбұрыш жазықтығынан қашықтығы мына бір о деген нүкте болсын одан бір 12 деген қашықтықта бір к қа деген нүктені алған ол төбелерден бірдей қашықтықта значит мына асты үлкендер ғой осы қашықтықты табу керек мына б иксті табу керек олай болса мен қазір давайте мында үшбұрышынды да салып қояйын бүйтіп біздің теңбелі который а ц төбесі б иә Ә, мына табаны бізде бүйтіп түседі ғой бүйтіп аш нүктесіне мына жер сегіз о төрт төрттен бөлінеді мына жер биіктік тоже сегіз иә онда маған қабырғаны табу керек болады Абы дегеніміз сонда сегіздің квадраты алпыс төрт төрттің квадраты он алты сонда болады бізде бұлар жетпіс төрт сексен 16 мен бес қой 16 мен бес қой 4 түбіраст бес қой сонда мына қабырға төрт түбір асты бес мына қабыра 4 түбір асты бес үлкен жазайық ол бізде а бөлу төрт ес қой значит үлкен эрге а 4 үш жазамыз асты екіншісі асты асты мына қабырға сегіз төрт еселенген аудан аудан дегеніміз екіден бір табаны а табаны и соған түскен биіктік табанға түскен биіктік сегіз мына 8-ді мына сегіз кетеді төрт пен төрт кетеді 8 екі да төрт қалады төрт пен мына төрт кетеді сонда радиус 5 тең екен асты бес сонда бес он болса мынау он болады деген сөз все шықты жауап біз жетінші есепте а дейді ну давайте параллограмм салайық бүйтіп а б с олардағы а деген а мен бір жасты жатыр дейді значит параллограмма қаір көтереміз да астынан жазыпсақ қоямыз деп бүйтіп жазысақ қоямыз то есть параллограмма андай көтеріп тұр ғой кітапты енді ашып жатасыздар ғой кітапты ашып жатқан кездегідей ғой как логикасын түсіндік иә мына жер тоқсан а б он дейді бц он Бұнда ады да 19 болады. Нөмірше мына 19. Сосын э проекциялары 20 және 22 дейді 19 болса, ар да 19 болады, Бірақ мына Д мына С болса, С1 деп алайық, мына Б1 деп алайық. Д С1 мен А Б1 екеуі өз тең емес. Ө, енді ну біреуі он тоғыз екенін сразу айтсақ болады үшті өйткені оның проекциясы қараңыздар мына бц он тоғыз болса оның проекциясы тоже он тоғыз болады ғой біреуі шығып тұр и так бізге мына иксті сұрап тұр сол тоғыз шығу керек қой бізге типа мысалы өзінің қабырғасы он бес иә ал оның проекциясы қанша осы мына иксті сұрап тұр ғой олар ол үшін бізге мына биіктікті тауып алу керек аш деп қояйық аш деп қояйық сосын не деген диагональдарының проекциялары дейді екі диагональның проекциялары қараңыздар мб бірді б бірді бізде ә, негізі мына б ол кіші диагональға сәкес келеді ғой значит давайте допустим бір жиырма болсын қазір шықпай қалса орнын ауыстырамыз а ц бір жиырма екі болсын кішкене ұзынырақ из за этого ладно оны өше тұрайық пока что тұ. енді біз қазір мына б ның квадраты бд емес давайте аш дейік лучше мына аш квадрат тең десек болады ну б д ның квадраты алынған б бі бір д ның квадраты десек болады сонда ол бізде б бі д ның квадраты алынған 20 квадраты 400 жүз болады мына үшбұрыш бойынша ол сосын аш квадратты енді екінші былай да салсақ болады ғой үшбұрышты бүйтіп тұрып иә yeah? а квадраты минус а бірдің квадраты сонда ац квадраты алынған а бір бізде жиырма екі ғо ғой төрт жүз сексен енді екі болады өзара сонда бд ның квадраты алу төрт жүз тең болады а ның квадраты алу төрт сонда а ның квадраты алынған б д ның квадратын bd ның квадраты тең болады мына төрт жүз сексен жаққа қалтырсақ 84 қалады а еще бізде үсті бізде параллограмм ғой а бц да параллелограмма. параллограммда мынандай формула бар еді ғой d квадрат d бір квадрат қосылған д екі квадрат тең екі сиренген а квадрат плюс б бі квадрат Есімізде ма демек диагональдарына мен а мен б ны қоямын то есть ац квадрат қосылған б квадрат тең екі еселенген қабырғаларын квадраттаймын он тоғыздыкі үш жүз алпыс бір он бестікі екі жүз бес үш жүз алпыс қазір көрейік үш жүз алпыс бір қосылған екі жүз екен соны екіге көбейту керекпіз біз сонда мың сонда мына жақшаның бәрі бізге мың бір жүз жетпіс екі деген санды береді екеуіне жүй жасап қосып болады сонда екі еселенген Атсы квадрат тем болады соған біз сексен төртті қосу керекпіз иә мың екі жүз елу алты сонда Атсы деген жалпы Түбірасты асты алты екен түбір асты алты ол ас иә yep енді біз бүйтіп түбір асты алты жүз деп жазып қойсақ болды бйтіп ал а бір с бір мынаның асты ол жиырма екіге тең болды жиырма екі значит төрт жүз сексен азайтсақ жиырма екінің кваратын онда біздегі мына аш жүз қырық төрт ол он екіге тең болады екен то есть аш дегеніміз түбір асты ац квадрат минус а ц бірдің квадраты түбір асты деп қоямыз да алты жүз жиырма сегізден азайтамыз содан он шығады екен а мынау он бестің квадратынан он екінің квадратын азайтсақ икс шықпай ма д квадрат минус д бірдің квадраты екі жүз бес минус он екінікі жүз қырық төрт сексен одан тоғыз шығады все жауаппен келді достар келесі отыз сегізінші есеп абц үшбұрышында а б он үш дейді б он төрт дейді ац он бес а д а значит, ады түргер, значит. а д перпендикулярыына төбеде тұру керек значит ршо мында а деп қоямыз мынау бізде б мынау бізде с а б он үш б ц он төрт а мынау он бес жазықтығына беске тең перпендикуляр деп ак деген перпендикуляр көтерген а ад перпендикуляр екен кешірім сұраймын д нүктесінен б ға дейінгі ну давайте бағана шығардық қой осы сияқты д тап деп тұр ғой д ашты табу үшін бірінші ашты табу керек иә үш қабырға үш үшеуі де үш түрлі ғой демек герон арқылы бірінші герон тең екіден бір бц көбейту аш деп теңестіріп аламыз деп айтадық қой давайте геронды талайық. п п, минуса, п минус а п минус б және де бізде болады п минус с yeah? иә п неге тең екен он үш қосылған он төрт қосылған он бес бөлінген екі сонда 13, үш 14, он төрт қосу он бес бізде қырық екі сонда герон тең болады түбір асты жиырма бір деп қоямыз енді жиырма бірден он үшті азайтамыз сегіз ә, болады он төртті азайтамыз жеті болады он бесті азайтамыз алты болады жиырма бір деген жеті мен үш емес па иә сонда мына жеті мен мына жетіден бір жеті шығады иә үш алты 18 он сегіз он сегізді сегізге көбейтеміз м н сегіз көбейтілген үш көбейтілген алтыны есептейік жүз ор төр одан он екі деген сан шығады жеті көбейту он сонда 14, төрт екен аудан 84. сонда біз 84, төрт тең дейміз екіден мына б табаны бізде он төртке тең ғой он төрт көбейтілген аш дейміз он пен мынау қысадыда жеті сонда аш дегеніміз он төртке тең екен екі жеті он төрт точно ма жеті а жеті сексен төртті он төртке жеті емес қой алты алты кешірім сұраймын алты екі м он екі болады бәсе че екеуі де болмайды ғой он екі аш асты сонда 12. Без, без 12 осам, он екі бес бес он екі болса мына он үш болады пифагор үштігі сразу трапецияның табандары жиырма сегіз және отыз алты дейді давайте трапеция салайық былай осы трапецияның табандары 28 және 36 алты ол а болсын иә а б с д нүктесі дейді мінекей бір диагональ екінші диагональ қиылыс нүктесі осы о дегеніміз кіші табан арқылы жүргізілген жазтықтан мына кіші табан арқылы іп жазтық жүргізіп тұір төртбұрыш алып сақпай осы жерде содан Ө, ол 14 төртке тең дейді жаздықтан қашықтығы он төртке тең тоқсанмен түсірсек он төрт екен мына жер трапецияның үлкен табаны осы жаздыққа дейінгі қашықтықты мына үлкен табаннан осы жаздыққа дейінгі мына қашықтық сұрап тұр ғой мінекей мына жер аш к болса бізге ашкны сұрап тұр ғой сол Ой, h к тең сұрақ ә, біз былай жасақ болады ғой h тың бөлеміз ок ға оаштың оға қатынасы то есть мына биіктіктің мына биіктікке қатынасы бізде трапецияда екі үшбұрыш бір біріне ұқсас қой тең болады 28-дің бөлеміз отыз сонда оаш тың орнына біз 14 төрт бөлінген ОК тең жиырма сегіз бөлінген отыз алты қысқарады екі қалады отыз мен екі қысқарады он қалады сонда ОК дегеніміз он сегізге тең екен мына жер екен кейін он төртке он сегізді қосып жібереміз сонда ашка бізде он төрт плюс он сегіз сонда жиырма сегіз жауап шықты радиусы екіге тең шеңбер дейді мынандай шеңбер бар ол шеңбердің бізде ұм, радиусы екіге тең дейді так бұның радиусы екіге тең а нүктесіне бір перпендикуляр жүргізіпті бір перпендикуляр жүргізген к дейтін ә, оның ұзындығы бірге тең дейді ак перпендикуляр жүргізген а нүктесінен аб диаметрі бүйтіп бүйтіп жүрсек аб б дейтін диаметр, диаметр пайда болады ал б нүктесінен диаметрмен қырық бес бұрыш жасайтын дейді мынадан бүйтіп диаметрмен қырық бес бұрыш жасайтын бір хорда жүргізіпті бц хордасы енді б ц хордасы жүргізсек к нүктесінен бц ға дейін дейді к дан бүйтіп бц ға дейінгі қашықтық аш деп қояйық сол кш сұрап отыр ғой демек оны бүйтіп а мен қосамын ғой мен былай былай да тоқсанмен түсу керек қой енді шеңберге төбесінен қарайық давайте төбесінен қарайық лучше мынау біздегі а деген диаметр мынау біздің а диаметріміз о нүктесі енді б мен қырық бес жасайтын бүйтіп қырық бес градус жасайтын бц хордасын алған екі екі ғой иә мынау да екі оладе, бұлай онда, 45, онда болады иә былай қосатын болсақ онда мынау да қырық онда мына жер тоқсан болады өйткені қырық беске қырық бесті 90. тоқсан жүз сексені азайтсақ болады онда мына жер екі түбір асты екі болады иә өйткені екі екі болса екі түбір асты екі ғой былай тоже қосайық онда екі екі болса мынау да екі екі тоқсан енді қараңыздар біз мына аш кесіндісін қызылмен көрсетейік мынада қызылмен көрсетіп қояйық бүйтіп аш деген бір 90 мен атқан жатқан биіктікті табайық бұл бізде тең бейлі үшбұрышқа бізде тең бейлі қой тең соған бүйір қабырғасынан түскен биіктік қой оны қалай табамыз екі ауданын теңестірмейміз ба, бай иә бір ауданды иә мен былай жазайын екіден бір цб көбейтілген аш тең который біз қызылмен табатын ол тең екіден бір табаны мына екі, екі, екі төрт қой төрт көбейтілген екі екіден бірлер кетеді сонда ә, с б орнына екі түбір асты екі аш тең болады сегізге аш тең болады мынау мен мынау қысқарады ғой төрт бөлінген түбір асты екі немесе екі түбір асты екіге тең сонда мына биіктік екі түбрасты екіге тең екі түбір асты екі енді ашкны табатын болсақ ол аш а квадраты қосылған ак ның квадраты емес па бі? Аша а бізде екі түбір асты екі төрт екі сегіз анау бір тоғыз одан үш шығады все шықты жауап а осы есептер біткен екен достар барлықтарыңызға рахмет назар аударып тыңдағандарыңыз үшін сіздермен болған мен ажол князев сіздерге тілерім ұбт да жүз отыз плюс балл жинап қалаған мамандықтарыңызға грантқа түсіп кетіңіздер барлықтарыңызға рахмет сау болыңыздар